шуақ даланың көркін құрап, желмен бірге желбіре еркін құрақ. Жұмыр жердің жүрегін дүрсілдетіп, жүгіріңдер еркін жел, еркін бұлақ. Ассалауму ғалейкум, біздің сүйікті көрермен. Көзі қарақты көрермен, армысыздар, есен сау, бармысыздар. Хабар арнасының тікелей эфирінде әдеттегідей таңғы хабар. Сіздермен бірге бүгінгі таңды қарсы алып, көтеріңкі көңіл күй сыйлайтын менің сүйікті әріптесім, ел мақтаған, қыз жақтаған сөз шебері Мейрамбек Таубалды. Және көркіне көз тоймас қайталанбас сұлулықтың нышанына айналған асылзат Қабылбек. Ой, рахмет, құрметті көрермен, экран алдына жақынырақ жайғасыңыздар. Бүгінгі хабарымыз, ақпаратымыз барлығы тек қана сіздерге арналады. Бүгін не істейміз? Не бар өзі? Ән бар, күй бар, би бар, жақсы сөз бар. Бәрі бар. Ендеше бізбен уақыт көңілді. Таң жарық, таң жарық, біздің сүйікті көрермен. Эфирде көтеріңгі көңіл күйдің кепілі болатын таңғы хабар ақпараттық сазды бағдарламасы сіздермен бірге Мейрамбек және Асылзат 3 сағат бойы тілдесеміз, сұхбаттасамыз, тақырып төңірегінде кеңірек көсілуге тырысамыз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Бүгін аптаның бейсенбісі, желтоқсан айының 2-сі. Енді қыстың 2-ші күні. Қалай қарсы алдың кеше 1-ші алғашқы күні? Бәрі жақсы ғой, оны қоя берші. Президент күнін Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күні бұрын соңды болған жоқ. О, керемет демалыс, көтеріңкі көңіл күй, үйде жатып кино көрдік. Енді сұрайын деген бұл емес. Мереке өтіп кетті, е? Мереке өтті. Шарларды қарап, 16 желтоқсан тәуелсіздік күні әлі ерте. Екі аптадай бар оған? Жоқ, мына түсінбей тұрмын ғой, мынау. Не деп жазылып тұр жерде? Ұлма қыз ба дейді. Ұлма әлде қыз ба дейді. Енді сен естімедің ба? Тоқтайды, не болмады? Сен жаңалықтан бей хабарсың, е? Е? Білмейсіз, хабарым жоқ бет? Болмағасын сұрап тұрмын ба, не болып тұрды? Онда эфир барсында айтамын. Аң қатыстамын, а? Эфир барсында айтамын. Енді қатысы бар болып тұрғы, оқсаш. Мәе? Эфир барсында кімге қатысы бар, неге қатысы бар, бәрін айтып береміз. Құрметті көрермен, сіз де эфирдің барсында білетін боласыздар, бұл шарлар не үшін тұр. Мұна бір жазу кімге арналған барлық эфирдің барысында айтылады. Олма әлде қыз ба деп тұр. Негізі жалпы бұл гендерпати кімге арналған сен білмей отырсың ғой. Сосаған қыз істемеспен гендерпати мен өзім ұнатпаймын негізі қараңыздаршы. Бірақ мен білетінім, мұна жығарса? Жарса. Бұны жарса мен түсіндірейін міне. Бұл не үшін жасалған? Бұл шардың ішінде болашақ дүниеге келетін сәбидің жынысы жазылған. Жазылған болғанда жазылмаған ішінде екі түс болады. Көк және осындай қыз болды. Бүгін білеміз бе сонда? Бүгін баланың жынысын білеміз. Саған қызыға? Асылды саған қатысты ма сонда? Оны қазір эфир барысында айтамын, маған қатысы бар ма, саған қатысы бар ма, бәлкім алмазға да қатысы бар шығар бүгінгі жаңалықтың. Немесе басқа да жүргізушілер, жалпы біздің хабарға қатысы бар. Келістік онда, алдыма бейнебаян көріп алайық, бейнебаян көрейік. Көрейік. Бірақ мен түсінбегенім бар, мен қанша жерден бұнда жаңалық қызық болай берсін, бұндайға қарсымын негізі. Неге? Гендерпати бар. Бұл заман талабы. Хенпати дейтін бар, е? Тортыр, лю бар. Тағы не бар? Бұр қазақтың салт дәстүрінде әдет ғұрпында жоқ. Ешбір осындай мерекелер көп қой бізде, қатысы жоқ. Валентин күні деген бар, дұрыс па? Хэллоуин дейтін бар, дұрыс қой? Тойлап жүрміз ғой. Мамасының әкесінің аузы той кезінде тортпен аузына торт тығу деген бар, дұрыс па? Ол да соңғы кездер тойда көріп тұрады. Торттың бетіне бетті түкішкен шырақтарды қояды да төбірлейді. Біз қазақтың салт дәстүрінде ондай жоқ қой. Бұл енді заманауи соңғы уақыттағы трендтер ғой. Көшенді тренд болғанмен де мен бәрібір келіспеймін, дұрыс емес сияқты. Қымбатты көрермен, айтыңызшы, әрге бергі тарихты қараған кезде біздің әжелеріміз гендерпатисізде, мына хенпатисізде отау құрып, от шаңырақ көтеріп бала шағаны өмірге әкелді ғой. Ендеше дәл осы бүгінгі шығарылымды заманауи трендтермен ырымдарға арнасақ. Арнауымыз керек, дұрыс айтасыз, қымбатты көрермен. Осы дұрыс па? Мысалы бір қараған кезде қызық болып көрінгенмен де бұның салдары. Қарасы қандай мерекелік көңіл күй сыйлап тұр. Қойшы, оны мерекелік көңіл күйін қоя берші, ертең елдің бәрі қайталап, бір 50 жылдан кейін қиындық болатын сияқты. Одан да көрермен бірге талқылайық, қымбатты көрермен. Бүгінгі тақырыпқа байланысты алып қосарыңыз болса, міне қазір бүгінгі тақырыпты заманауи трендтер мен ырымдар деп алып отырмыз. Хабарласыңыздар, ал қазір бейнебаян. Бәрі дұрыс емес сияқты бұл. Бірінші бейнебаянды көріп алайық, одан кейін талқылаймыз, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс. Жақсы.
суы сылқым, даланың бұлты сылаң, ғажап өлкеде тек бұл қысынан. Құсларын тыңдатып, үй түсінен, алма бақтар оянсын ұйқысынан. Таң жарық, тұр-тұрдан хабар келсе, ұйқыдан маза кетер деген екен қымбатты көрермен. Берекелі бейсенбінің несібесінен құр қалмайық, қанеке бәріміз ерте тұрайық. Жұмысқа барғанша таңғасымызды ішіп отырып, таң хабарды көргенге не жетсін. Оны көрген дерманда, көрмеген дерманда деп өзімізді мақтап қоймасақ болмайтын болып тұр ғой. Иә, бүгінгі таң хабарды көрсеңіздер, күніңіз сәтті өтеді деген сенімдеміз. Біз оған барынша тырысамыз, әрі уәде береміз. Сәтті өтетініне сенімдімін. Бірақ мына сәтсіз ырымдар сол сенімді ақтай ма? Соған кішкене қобалжып отырым. Сәтсіз деп кім айтты? Керісінше, бұл жақсылықтың нышаны. Енді жаңа өзім жобалап айттым ғой. Бұл болашақ баланың жынысын анықтау үшін жасалатын дүние, жасалатын тренд. Қазір әлеуметтік желіні ашып қалсаң, өзің байқап та жүрген шығарсың, келіншектердің жас, енді ғана құрсақ көтерген жас аналардың осындай бір видеоны жүктеп, көрерменнен, оқырманнан сүйінші сұрап жатқан жағдайларды көріп те жүрміз. Оның куәгеріміз, тіпті өзімнің жақын құрбыларының арасында да бұл нәрсе міндетке айналған. Баланы көтергеннен бастап, дүниеге әкелгенге дейін неше түрлі трендтер мен ырымдар бар, орындау керек. Солардың алғашқысы осы баланың жынысын анықтау, оны көпшілікпен бөлісу. Мен ойымша білмеймін енді. Апам да аң-таң, мен де аң-таң дейтін күйде отырым. Енді білмеймін, жылдар жылжыған сайын гендер патишықты енді бара-бара. Бүгін неке түнеді деп достарымызды ертіп келбермесе, соның бейнесін сүрмесе жарар еді деймін енді заманның тренді деп. Енді бұндайға жетпейтін шығармыз, бірақ... Бұндай нәрсе кішкене ұят дейтін нәрсе бар ғой, қазақ халқы енді тіпті... Жоқ, мен бұлдан ешқандай әбесті көріп тұрған жоқ, қай жері ұят? Жоқ, ұят деген енді қараш, біздер енді заңға жазушымыз алаштың мақтанышы қаламгер Мұхтар Әуезовтің өзі айтпап пет кезінде 1917 жылы газетке шыққан мақаласында ел болам десең бесігіңді түзе дейді. Сондықтан енді егерде біз осы насихаттасақ, ұлт болам десек, экранды түзе дейтін заман ғой қазір. Сондықтан енді осыны қаншалықты насихаттап, жарнамалау дұрыс, мен сол жағына кішкене келіспеймін. Асыл зат енді бәрі ойлайтын шығар, осы таң хабардың зар заман жүргізушісі деп, десек те, жақсы дәстүрлер көп қой, соларды насихаттап, соларды көрсетсек, біздің қазақ халқында естіп білмеген, тіпті көненің көзіне айналып кеткен небір ырым жоралғылары бар. Енді жас келін шаңырақты аттағаннан кейін, мен екі қабатпын деп, ішін көрсетіп, ал табыңдар деп, таңғы жай балаң ойнамаған ғой. Енді ата-енесінің көзінше мен екі қабатпын деп жарияға жасалмайды ғой. Бар жоғы бұл жақындардың арасында. Немесе бір өзінің аяғының ауыр екенін, жүкті екенін білдіру мақсатында жасалатын дүние. Бұны екі жақтың ата-анасының қатысуы бұл кеште олардың... Отырлық маңызды емес. Енді қазақ халқын айтады, келіні аққа жарыпты дейді, немесе келін ағалғысты болыпты деп, енді сұпалдап, жұрамалдап айтады ғой. Өткені шарана, құрсақ қыпыткен шарана енді өмірге келмеген беймәлім ғой. Кейін осылай тойлап алғаннан кейін, 9 айдан кейін, енді кім білет енді тағдырдың жазуы ғой, болмай қалады бәлкім, бала болмай қалады, немесе қыз деп жоспарлайсың, енді құдайдан құдіретті емессің ғой. Енді бірақ қазақта бір сөз бар ғой, жақсылықты бөліссең көбейеді деп. Көз тию деген тағы бір дәстүр бар мысалы. Онымен қатар кішкене нәрестенің кішкене үніне зар болып жүрген отбасыларға бұл көрсетіп тұрған нәрсенің бір кішкене бір мәдени де, әдеби де, кішкене әдептілік тұрғысынан да, тәлім тәрбиелік тұрғысынан да айқын дұрыс емес ау деймін. Ойланасыз ба? Енді бұл сенің өзің пікірің. Әлемде қанша адам болса, сонша адам пікір бар. Біз ешкімге кере қарап пікір айта алмаймыз, әркімнің пікірі өзінде. Кім қалай жасағысы келеді, солай істеп жатыр. Біз ешкімге қарсы шыға алмаймыз. Қарсы емессің өзің? Мен қарсы емеспін. Мен керісінше қазір енді саған қарағанда мен жастамын ғой, бір бәлкім заманның. Қаншадан болып отыр мотивация? Өте қымбат, қымбат. Есен темір құсап, Есен темір Ерболы құсап, кәдімгі ту өзіңді мақтағаннан жасартудан алдан. Жоқ, рас қой, өзіңе мен сенің қатарласың емеспін, сәл кішірекпін жас жағынан. Сондықтан өзімнің қатарластарымнан да көріп жүргенімді айтып жатым саған. Қазір бейне баянды көрейік, одан кейін не саған бұл кімге арналғанын айтайыншы. Шыдамадың ғой бір, айтамын қазір. Бірінші бейне баянды көрейік, одан кейін айтамын. Мәріне ақыл дейді, қызық екен. Шарықтасын әрқашан жастар әні, біздің таң хабарда бар қызық басталады. Таң талайлы халайық,
тікелей эфирде хабар арнасында таңғы хабар. Біз әрғарай жалғастырамыз. Я бүгінгі күн сауалы заманауи трендтер мен ырымдар деп аталады. Соңғы уақытта әлеуметтік желіде көп байқап жүрген гендер пати, хен пати, торттың бетіне шырақты жағып үрлеу, тортты туған күн иесінің бетіне жағу сынды трендтер жайлы айтып жатырмыз. Сіздің пікіріңіз қандай? Қарсысыз ба, әлде қолдайсыз ба? Хабарласыңыздар, біз сіздердің хаттарыңызды асыға күтеміз. Енді гендер пати деп қалдық жаңа, негізі бұл қайдан шыққан? Гендер ревил пати деп аталатын бұл дәстүр үлгісі жыл сайын танымалдылыққа ие болып жүрген өзіміз көріп жүрміз. Аталмыш мерекені ең алғаш рет 2008 жылы Европада атап өткен алғаш рет. Содан бері қалың көпшілік арасында бұл процесс, бұл үрдіс сұранысқа ие болып, тіпті қыз келіншектердің басты міндетіне айналған. Кей көрермендерге түсіндіре кетсем, бұл мерекеде болашақ атана әлі дүниеге келмеген баласының жынысын білет. Оны қалай білет? Мәселен, қазір УЗИ деп жатырмыз ғой, маманның көмегіне жүгініп, ол кісі баланың жынысын қағазға жазып береді жасырын түрде, немесе болашақ ананың жанына бір кісі еріп бару керек. Бәлкім құрбысы, сіңлісі, қайын сіңлісі деген сынды сол кісіге ақырын айтып қояды. Баланың жынысы болашақта кім дүниеге келетінін. Кейін анасы да, әкесі де бұдан бейхабар болады. Сол кешке келген кезде осы бір алдымызда тұрған шарды жару арқылы ішінен көк түс шықса, демек дүниеге шекесі торсықтай атыстар азамат келет деген сөз, ал егер ішінен осындай қызғыл түсті шар шықса, немесе белгі шықса, ол дүниеге кестетігер нәзік қыз келет деген сөз. Соған сенесіздер? Сосын қалай мерекенің соңы не болады сосын? Мерекенің соңы би мен ән, мен байша айтқанда жастардың би шыры ғой ол. Туф, қымбат көрермен, я біздің енді көрермендеріміздің дені аталарымыз, абзал ағаларымыз, апаларымыз, әпкелеріміз ғой. Енді олар гендер пати дейтін дүниені асыл заттың анықтамасынан кейін түсінген шығар. Енді еске түсірейік, кемінде 20 жыл бұрын өмірге перзенттерін әкел бүгінде ұлын ұяға қызын қияға қондырған ата-аналар да бізді көріп отырғанын білеміз. Олар енді бір кездері білетінім құрсақ шашу дейтін дәстүр болған. Енді бұған көп жағдайда жеңгелеріміз, аналарымыз әйтеуір кішкене кәмпитін пісірген қуырдағын анау мынауысын алып барып қайда бара жатсың деген кезде бізді құрсақ шашуға бара жатырмын деп, мен де барам, мен де барам деп талай мәрте қалып қойғам сондай іс шаралардан. Айтайын дегенім, соны бір түсіндіре кетші, құрсақ шашу енді мен қатты білмеймін, енді естігенім, еміс-еміс есімде қалғандарын айтайын. Айтайын дегенім, ауылда құрсақ көтерген жас келіншек жерік болады ғой. Бір нәрсе не жегісі келген, не жейтін біле алмай, ауызың дәмі кетіп, әр нәрсенің бір жегісі келіп, лоқсып жүрген кезде, әйтеуір менің әжелеріміз, әжелерім, менің анама келіндерін айтып, әй, құрсақ шашу ұйымдастырамыз деп, ана келіншекке қуырдағын, ана келіншекке балығын пісіртіп, анаған бауырсағын, анаған ащы қиярын, анау помидорын, анау варенесін тосабын деген сияқты дүниелерді алып келіп ортаға қояды да, тойдың басты кейіпкері жас келіншек, жүкті келіншек. Білмейді ол, тәжірибесі жоқ. Анадан дәмітіп, мынаны дәмітіп, тамақтандырып, сөйтіп оған ақыл кеңесін айтатын. Ойбай, бірінші балада бүйткенде былай болады, оны ешкімге айтуға болмайды деп, сосын етегінің шетін бүріп қоятын. Өйткені жеңгелерімді көремін, етегінің шетін бүріп тұрады. Ойбай, неге бүріп тұрады? Жіберсеңізші деп айтқан кезде, сөйтіп анам айтатын, тыныш отыр балам деп. Сосын кейін сұраймын ғой, ескі неге деп, сөйтсе ертерек босанып қоймасын, бала 9 айдан кейін өмірге келсін деген мақсатпен, соның ырым бар екен сондай. Қараңызшы, қымбатты көрермен, біздің құрсақ шашу дәстүрін жаңғыртсақ болмай ма? Гендер патиде, мына хен патиден қай жерге? Енді қазақтың салт дәстүрі бір қазақтың дала заңы сияқты ғой. Біз айтқаннан гөрі біздің көрермендеріміз, біздің ақжаулықты аналарымыз айтсын да, олар көпті көрген аналарымыз, бізге қарағанда білгені көп. Сондықтан сіздер айтып беріңіздер, құрсақ шашу деген не, енді біз еміс-еміс білгенімізді бар. Енді айтайын деген, бұл өте қауіпті. Қазіргі енді экология мәселесі бар, тамақтың сапасына байланысты кей кезде енді жаман болса да айту керек, енді арты жақсы болса деп кей кезде интернет беттерін ақтарып отырсақ, мезгілінен бұрын дүниеге келіп қалады. Кей балалар дүниеде қиын жағдайда дүниеге келе алмай қалады деген сияқты дүниелерді естіген кезде, ай, осы біз бірақ біз қашанғы негатив ойлап жүреміз, жақсылықты ойлау керек шығар. Бұл да енді бір той ғой, жастар үшін, жастардың арасында. Онда сөзің аузыңда, асыл зат. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Көрерменнің пікіріне құлақ түрейік. Айтар бар көрерменнің
Я құрметті көрермен, сіз байланыстасыз. Келелі сөзіне құлақ тұрып отырмыз. Ассалауму алейкум, Еркін Мырза. Алло. Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Еркін Мырза, сіз байланыстасыз. Ассалауму алейкум. Яға, құлағымыз сізде. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз аға. Бүгінгі тақырыбымызға байланысты алып қосарыңыз бар ма? Заманауи трендтер, мына өмірге келмеген, шырып еткен енді дүниеге келетін сәбидің жынысын анықтау қаншалықты дұрыс? Әлде дұрыс па, бұрыс па? Алло, да, тыңдап тұрмын. Ассаламу алейкум, Еркін аға, тікелей эфирдесіз, хабар арнасында таңғы хабар. Сіздің хабарды постоянно көремін, онда байт. Рахмет. Рахмет аға. Тақырыпқа қатысты алып қосарыңыз болса. Тақырыпқа енді қазір заманауи дейді қазір жастар. Не айтасыз, дұрыс па осылай? Алло. Я, аға, теледидардың дауысын басып қойсаңыз жақсы болар еді. Но, теледидар. Алло. Я, айта беріңіз, тыңдап отырмыз, сіз байланыстасыз. Но, заманауи. Байланысыз бүткен сияқты, я, техникаға қалға байланысты. Қайтадан хабарласыңыз, Еркін Мырза, сіздің пікіріңізді білуге ынтызар болып қалдық қой. Айтар ойыңыз болса, біз әркестің доға дайымыз. Я, қымбат көрімен, бізбен, сізбен сөйлесу әрқашан жарты бақыт, рас. Бірақ бір ескертетін кішкене бір өтінішіміз бар еді сіздерге. Бізге хабарласқан кезде мүмкіндік болса теледидардың дауысын басып қойсаңыздар. Себебі теледидардың дауысы мен телефон, яғни байланыстың желісінде кішкене бір техникалық ақаулар болып, біз сізді, сіз бізді уақытында ести алмай қалуымыз мүмкін. Сол себепті түсіністік танытып, қайтадан хабарласыңыздар. Сіздің пікір біз үшін өте маңызды. Бізге көрермендер хат жолдап жатыр екен. Инстаграм желісінде құрметті көрермен, еске салып өтейік, тікелей эфирде отырмыз. Осы таңғы хабардың ішкі ас үйін жарнама кезінде бізде не болады, соның барлығы қызықтырса, біздің әлеуметтік желідегі парақшамызға тіркеліп, сонда барлығын бақылап отырсаңыз болады. Тілек Жан есімді оқырманнан келген алғашқы хат былай басталады. Қазіргі дамыған заман мен бұрынғы кезді салыстырсақ, көп нәрсе қазаққа тән емес дейді. Онда барлығынан бас тартайық. Ешкімге зияны жоқ болса, онда ол гендер патидің өз жақындарымен қуаныштарын бөлісіп жатқанға қандай қарсылық болуы мүмкін? Деп біздің көрерменіміз хат жолдаған екен. Кім аты жөні? Тілек Жан. Тілек Жан. Ханым, Мырза? Тілек Жан, білмеймін. Тілек Жан көрермен енді айтуы дұрыс қой, бірақ енді көрерменнің пікірмен салыстырып көрейік, содан соң... Тағы бір көрерменіміз хабарласты. Пікір қайшылығы салыстырып көрерменіз қайшылығы. Байланысқа қосайық, құрметті көрермен. Мұрат Байға, ассаламу алейкум. Сөзін төресін Мұрат Байға айтады, көресін. Алло. Ассаламу алейкум аға. Алейкум ассалам, кім? Жағаға, Мейрамбек, ақыда қалай, жақсың ба? Керемет аға, қалайсыз? Ақызат қалай, жақсыңдар ма? Жақсымыз, жақсымыз, жайына отырмыз. Көлі бойынап, гүлден жайынап. Ой, айналай, көріп қуанып қалам олды. Ана, үш жұпсыздар қойынды, үш жұп. Я. Ана, кімдерді көрем, нені көрем болса, жақсы жүргізесіндер ма мені. Рахмет. Рахмет көп, алғыс білдіреміз. Ал тақырыпқа қатысты не айтасыз аға? Үш жұп. Шерханым бар, Ақым бар, Ақботан бар, сосын Ақым ет жа. Асхат пен Айнұр бар. Айнұрым бар деген. Енді Мұрат Байға айтыңызшы, бүгінгі тақырып. Айналайын, аман болыңдар, мына денсаулықтарың мықты болсын. Тақырыпқа қатысты не айтасыз аға? Мейрамдарым мен, кешегі президент күні мықты күн мейрам жа. Ырымға салсақ не ғой тақырыбыға? Рахмет сізге, Мұрат Байға, тек қана амандық тілеймін, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін, бізге хабарласып бір ауыз пікір білдіргеніңіз, бұл шын мәнісінде марапаттан да, кей кезде айлықтан да артық екенін айтқым келеді. Қош, айлықтан артық па? Иә, Мұрат Байға таңертең ерте тұрып. Қазір сөйтіп айтып отырсың ба сен? Эфир біткеннен кейін айлық керек болады. Айлық керек болып қалады. Жоқ, бір жылы сөз ғой, телефон соқпай қалса не істер едім. Рахмет, я, құрметті көрермендер. Бірақ байқадың ба? Бәрібір де шығардың бір жақсылыққа жеткізіп тұратындай бір жаршысы болған менде, мәселе келген кезде Мұрат Байғамызды шатастырып жіберген сияқтысың. Бәлкім, ол да мүмкін. Сол да бар. Қазір бейне сюжетті көріп алайық, одан кейін студиямызға оралып, мына шардың кімге арналғаны, не үшін жасалып жатқанын. Яғни саған қатысты, иә? Маған қатысты да болуы мүмкін. Әлде алмаз бірдеңе бүлдіріп жүрген жоқсың болса сен? Алмаздың да бірдеңесі бар.
Алмасқа да қатысты ба? Оған да қатысты болуы мүмкін. Қаз бейнес жүрді көріп олайық, одан кейін айтып берем. Бөлінбе қазақ, бөлінбе, бірлігің болсын төрінде. Құрметті көрермендер, ата-бабамыз бөлінгенді бөрі жейді деп, тегіннен тегін айтпаса керекті. Біз қазақ 300-ден тұратымызда, барлығы білет. 300-ге бөлінбейді, 300-ден тұрады. Біздің ұлы жүз оңтүстік аймақты мекендесе, орта жүз оңтүстік орталық шығысты мекендеді. Ал кіші жүз бізде батыс Қазақстанды мекендеген. Ендеше қайырлы таң, таң хабар бағдарламасын көрермені. Тарқата айтайын, ал сіздер назар аударып жер салып тыңдаңыздар. Ғалымның деректеріне сүйенсе, Қазақстандағы ең саны көп орта жүз 4,681,000 адам. Екінші орында ұлы жүз 3,618,700 адам. Ал үшінші орында кіші жүз 2,521,900 адамды құрайды. Ал ең саны көп рулардың көшін арғын бастап тұр. Олардың саны 2,090,000 адам. Одан кейін Дулат пен Байұлы орналасқан. Сан жағынан әлеуетті рулардың қатарына Найман, Әлімұлы, Қоңырат, Қыпшақ, Жетіру, Жалайыр, Қаңғылы, Керей, Албан, Шапырашты және Ысты кірген. Ең саны аз рулар қатарында Суан, Ошақты, Сіргелі, Уақ екен. 300 ұғымы қалай және қай жерде пайда болды? Қазақ руларының саны неше? Мен сіздерге толық тарқатып, ақпаратты айттым, сіздерде қолдарыңызға қалам алып, түртіп алды деген ойдамын. Бөліну мақсат емес, өз тегін білмеуде жақсат емес. Ең бастысы, бөлінбе қазақ, бөлінбе бірлігің болсын төрінде. Таң жарық біздің сүйікті көрермен эфирде таңғы хабар. Біз бүгінгі заманауи трендтер мен ұрындарға арналған шығарылымды одан әрі жалғастырамыз. Жаңа бейне материалға кетпей тұрып, мына шарлардың кімге, не үшін дайындалғанын айтамын деген едім. Иә. Сол себепті ғой, жүгіріп барып біздің шығармашылық ұжымына сұрақ білген ғой, шыдай алмай. Не дейді олар? Айтпады ешкім ма? Ешкім білмейді себебі. Хасылатсын сұрамасаң, не? Сол қызық қой. Мен ғана білемін. Сен білесің, иә? Мен ғана білемін, бірақ айтпаймын. Неге? Сол эфирдің барысында айтамын енді кішкене. Не болды? Серёганың отбасына қатысты емес пе? Ол да мүмкін, айттым ғой, біздің студиядағы барша қызметкерлердің қызметкерлерге қатысы бар. Жоқ, бәрібір қарсымын мен. Кімге қатысы болсын, маған бәрібір бар ғой. Бәрібір дұрыс емес сияқты, бәрібір дұрыс емес. Мысалы, осындай бір қызық дүниелердің бірі хенпати. Хенпати. Осы гендер патиге себеп болатын бәрі хенпатиден басталады ғой. Хенпати дегенде енді көп көрермен түсінбей жатқан шығар. Хенпати деген көрсе, тауық. Тауық дейтін сөз емес пе? Тұрмысқа шығатын қыздың тойдың алдындағы құрбы құрдастарымен жиналып отырыс жасауы. Қыз ойнақ. Қыз ойнақ деп жатады енді, бірақ сол сөздің маған аудармасы мүлдем ұнамайды. Қыз ойнақ деген. Маған бұл салт ешқашан ұнаған емес. Мейрамбек, қай бір жылы радиода істеп жүрдім, сонда девичник деген сөзді қазақшаға аудару керек болды. Мына хенпати деген сөзді. Сөйтіп Google аударма бар ғой, соған жазсам хенпати деп аударсам тауық кеші деп. Дұрыс қой, тауық кеші ғой. Дұрыс қой, енді одан артық не керек? Енді ғой, білмеймін. Енді есі дұрыс. Тікелей аударма ба? Енді былайша айтқанда қазақ қыздары сол хемпатисіз, білмеймін енді хемпати. Енді жігіттер мен қыздар жиналып бұрын бастаңғы ұйымдастыратын. Енді бастаң ол заманнан бар еді ғой, бастаңғы деген сол хемпати, сол бастаңғының бүгінгі көрінісі ғой, бүгінгі заман талабына. Жоқ, мен таңғаламын, мен де әлеуметтік желіде отырамын. Сәл аты өзгергені болмаса, бастаңғы қазір хемпати. Жоқ, енді моншада хемпати жасайтындар, немесе бір жалаңаштанып суретке түсіп, ол енді хемпати емес ол. Хемпати жасайтындарды да көргем. Енді осы дәстүр, енді болашақ келін, болашақ ана, енді олардың да бала шағасы болады. Кейін 20 жылдан кейін ұлы ер жетіп, қызы бой жеткеннен кейін, мә, біздің мамамыздың фигурасы қандай күшті болды деп отырамыз сонда? Хемпатиге барып суреттерін қарап. Хабарласқан көрермен бар екен сөздің аузында. Тақырыпқа қатысты айтар ой болса тыңдайық. Құрметті көрермен, сәлеметсіз бе? Армысыз? Мираш апай, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң, қазақ елі. Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Иә, мен сіздердің хабарларыңызды күнде таңертең тамашалаймын.
Өте тамаша тақырып көтеріп отырсыздар бүгін. Менің тек қана, енді мен қосыбаларым жоқ, тек менің бұл жеке пікірім. Осы бүгінгі көтеріп отырған тақырыптарыңыз, меніңше қазақ менталитетіне кішкене жаттау сияқты. Мен жігітіменен келісемін. Өткені біз қазақ деген бет, ұяты бетіне шығыстыратын сыпайы қазақ қыздарымыздың енді аяғының ауыр екенін соның ішінде әкесінің ағаларының алдында білдіріп отырғаны менше ол бір түрлі ерсіғылық сияқты. Енді мен жас емеспін, жасым 55-те. Кезінде бізді әжелеріміз тәрбиеледі. Қазір енді әжелеріміз современный болып та кішкене жұмысты тәуір көреді немере тәрбиелегеннен. Сол кезде біз аяғымыздың ауыр болғанын сыбырлап қана шешемізге айтатынбыз. Ал аталарымыз, әжелеріміз, ағаларымыз соны жәймен ғана көңілін толықтыру үшін анамыздан сыбырлап қана сұрайтын. Аяғымыз ауыр болып кішкене ішіміз білінген кезде мүлде төркінге бармайтынбыз. Өйткені ол деген білмеймін, тек қана бір салт-дәстүрғына емес, байлықты атанаға деген, үлкен ағаларымызға деген бір құрмет сияқты сезінетінбіз. Мен өзім 33 жыл еңбек тәжірибем бар, білім саласында жұмыс істедім. Қазір жұмысымды қойып, немерелерімді тәрбиелеуге бет бұрдым. Мираш апа, өзіңіздің ұлыңыз, қызыңыз бар ма? Иә. Yeah. Олар осындай гендер пати жасаған бар. Гендер пати ұйымдастырған ба еді? Жоқ, ұйымдастырған жоқпыз. Ұйымдастырған жоқпыз, мен ол нәрсеге қарсымын. Керемет, керемет, Мираш апа, көп рахмет. Өткені біздің бала тәрбиеміз сол ананың құрсағына біткеннен басталады. Сол кезден басталады, оны жарияға жар салудың меніңше қажеті жоқ. Онсыз да аз қазағымыз біз тілден, көзден сақтанып өскен халықпыз. Онсыз да біз шынында көз тиді біздің халқымызға, қазағымызға көз тиді. Сол үшін мен қазіргі қыздарымыз, келіндеріміз, мені сізге көрмеңдер. Бұл нәрсе бізге мүлде жарасатын нәрсе емес. Сен асыз қосылып отырған жігітім құрсақ шашуды мен білемін. Оны да жай ғана өзімізге жақын-жақын қатысы бар кісілер ұйымдастырып, кішкене соны білдіруі болатын. Міне сол сияқты дәстүрлерді көбейтейік. Қыздарымызды, келіндерімізді байлыққа тәрбиелейік деген ой менің бар айтқым келгені. Мираш апай, көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Шын мәнісінде осындай биязы, салиқалы, терең ойды қозғайтын асыл әзиз ананың үнін көптен бері естімеп ек. Бүгін естіп, әрі пікіріңізді пайымдап, ерекше бір толқып отырмын. Соның құрметіне Серега бір сәлемдеме жіберсек те жарасатын сияқты. Ал кеттік, Мираш апай. Рахмет. Айтайын дегеніміз, міне, осындай трендтер, хэндпати, гендерпати керек емес десек, асылзат сияқты заманауи жастар қоғамда ата-әжелеріміз қарсы емес, сол себепті онда тұрған ештеңе жоқ деп дес бермейді. Сондықтан қымбатты көрермен, хабарласыңыздаршы, осы мәселеге байланысты үн қосайық, пікір білдірейік. Сол себепті бүгінгі тақырыпты осы әңгіме төңірегінде ой қозғап отырмыз. Ал қазір тілшіміз дайындаған бейнематериал бар. Дайындаған тақырыпқа тікелей қатысты. Бүгінгі тақырыпқа қатысты бейнематериал бар. Тақырыбымызға тұздық болсын, бірге көрейік. Тамашалаңыздар. Гендер пати. Көрші көргенін істейді. Көргенін істемесе, білгенін істейді деп тегінен тегін айтылмаса керекті. Қазекеңдер еліктегіш қой шіркін. Заманауи трендтер мен батыстан келген ырымнан жастарымыз былай тұрсын тіпті. Орта жастағы әпке ағаларымызға кетәрі емес. Мен айтқалы тұрған көзге үйреншікті, құлаққа сіңісті. Олма, қыз ба деп атой салатын пати гендер. Аталмыш дәстүрдің қазақ қоғамына келгеніне көп бола қойған жоқ. Айтпасам да түсініп отырсыз ғой мағынасын. Сонда да бір тоқтала өтейін. Бұл кештің мәні аяғы ауыр келіншек немесе отбасының жақын достары құрсақтағы шарананың жынысын болашақ әкесіне сүйіншілеп тосынсый жасай. Баланың жынысы туралы мәліметті қолына алған әйел оны әртүрлі әдіспен білдіре алады.
ерекше өткен гендер пати топтамасына назар аударыңыз. Қуаныш пен қарлығаш, Салтанат Бақаева, Турағали Төреәлі, Өмір Құлайниязов сынды өнер иелерді бұл дәстүрден құр қол еместігін дәлелдеп келеді. Араға 20 жыл салып қызды болған әнші термеші Өмір Құлайниязов гендер пати жасаймын деп елдің кере қар пікіріне тап болғаны өтірге емес. Бұл қалай болғаны мән жайды өнерпаздың өзі айтсын. Ең қызығы мен өзім айттым үйдегі жас балаларға. Осындай жасақ қайтеді қызық екен деп. Былайша айтқан кезде жақсы нәрсені алған дұрыс деп ойлаймын. Біз жасаған кезде ең бастысы бізден көрі кішкентай балаларға өте қызық сияқты болып көрінді. Кәдімгідей екіге бөлініп, шынымен де біреуі ұл болсын, біреуі қыз болсын деген сияқты. Ол барлығы Алланың қолында ғой, оның барлығын бір төндіріп, ол Европаға бүйтіп кетті, сөйтіп кетті деп айтудың меніңше ешқандай керегі жоқ деп ойлаймын. Жақсы дүние болса, халыққа жақсы бір көңіл күй сыйлайтын нәрсе болса, меніңше онда біздің ортамызда қолданған әуестік емес деп есептеймін. Кер әсері болмаса, бұл дәстүрді өзімізге неге алмасқа деген өнерпаздың бұл пікірін халық қалай қабылдайтынын өзі шеше жатар. Дегенмен сананы улайтын батыстың батпағынан сақ болғанымыз абзал. Заманауи дәл осы дәстүр туралы сіз не ойлайсыз, құрметті көрермен? Пікіріңізді біздің әлеуметтік желімізге жаза кетіңіз. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде таңғы хабар. Бүгінгі тақырыбымыз заманауи трендтер мен ырымдар. Бұған бүгінгі бейнематериалға байланысты айтарымыз көп. Тіпті айтыскер ақын Сара Тоқтамысованың да әлеуметтік желіде қалдырған пікірі бар. Оны қазір оқып беремін. Бізге көрермен хабарласқан екен, қайтадан хабарласыңыз. Сіздің пікір біз үшін өте маңызды, қымбатты көрермен. Ал енді осы мәселеге байланысты, бейнематериалға байланысты айтайын деген. Ол кісі айтады, жалпы қазір бала құрсаққа біте салысымен ат ойлап жар салады дейді. Бірінші өзі, екінші өзі, осының бәрін Инстаграмға салады дейді. Осы дұрыс па дейді. Жалпы қазақтың қазіргі шала қазақ блогерлер жасағанға таң қалмайын дейді. Ал елге танымал азаматтарымыз жасап жатқанда сөз таппайды екенсің деп ішінде мұң шері шығарады. Қарап отырсаңыз, Сара Тоқтамысова енді қазақтың сөзін сөз сөйлей ғой. Қазақтың сөзін ұстаған бетқұстар тұлғаларымыздың бірі. Айту өте орынды. Мысалы, Өмір Құлағамызды сыйлаймыз, өнеріне ешқандай шүбәміз жоқ. Қазақтың эстрадасына, қазақтың дәстүрлі термесін жаңғыртқаны үшін алғысымыз шексіз. Бірақ кей кезде осы дүниелерді көргеннен кейін, ей, Өмір Құлайниязов, Төреғали Төреәлі, Әлқожа осылар жасап жатыр ғой, онда тұрған не бар деп кейінгі ұрпақтар осыны әдетке айналдырып алса, бір 100 жылдан кейін ата бабаларымыздан келе жатқан осы гендер пати дейтін дүние этнографиялық бір ерекшелігіміз ретінде еніп кете ме деп қорқамын. Сөздің аузында бізге хабарласқан көрермен бар. Құсайын аға бүгінгі тақырыпқа қатысты айтар ойын жеткізгісі келіп отыр екен. Ассалаумағалейкум, асыл аға. Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма. Қайырлы таң жүргізушілері. Таң жарық. Сендерге арайлап атқан таңдарың құтты болсын деп мына бүгінгі көтеріп отырған тақырыптарың өте орынды, керемет. Сосын сіздерге өтініш, екеуің де журналистсіңдер ғой. Бұны бөлек тақырып қылып, бір бөлек тақырып қылып шығарсаңыз. Жақсы. Бүгін негізі соған арнап отырмыз тақырып қылып шығару керек бұны. Мен енді журналист емеспін, бірақ енді көзім ашық. Институт бітіргенбіз кезінде, қазір зейнеткерліктемін. Енді сіздердің мына ақпараттарыңды қалдырмай қараймын. Күнде таңертең ерте тұрамын. Соны айтайын деген мына жаңа трендтер деген. Тренд деген соң ырым ғой, ырымдар. Осы жақында бір көршіміз бір туған күн жасады. Екі адам жасады. Қарадым, онда үлгере алған жоқпын. Шығып алып далаға, онды шашып, беттеріне жақты. Сосын ол жерде үлгере алған жоқпын. Бірақ ол жақсы көршіміз, сосын барып айттым. Мыналарың не сендер, бұны қайдан таптыңдар? Нені, құдалықта ұн жағады, ол өзіне басқа, бірақ жерге шашпайды. Сосын екінші күні барсам, екінші үйде жасап жатыр. Көрдіңіз бе мына? Не қылдайды, жаман ырым емес, дурная привычка, любой адамға не қылып кетеді, жұмысты болып кетеді ол, тем более жастарға. Соны аналар да шашып жатыр екен.
Сосын әкесін шақырып алдым да айттым. Әкесі лауазымды бір жерде жұмыс істейтін. Сосын маған бейді, маған сөйліп атыр шу әкесі. Әкесі енді менен жастау, 50-55-ті қарқылы. Мейті, мұналарың есіндер? Намды жерге шашуға бола ма? Ана, менің немерем бар. Мен сонымен бірге не жаттайым. Тақпар жаттайым. Нан қиқыма жерде жатса дейді, оны шашпаңдар дейді. Жерде жатса, оны қасырлеп жинап алып, құстарға шашындар дейді. А мынау не деген бұл? Бұл біздің уже байып, уже не істерімізді білмей қалғандығымыз. Біздің ата дәстүрлерімізде, ондай болған емес. Сосын туған күнді басқаша тойлайтын. Сосын мына жаңағы ек қабат дегенге, енді мен 10 шақты немерем бар қазір, 10 шақты деймін. Сол айтайын дегенім. Сонда енді әкешеміз ерде өмірден өтіп кетті. Бір күні отырып, балым айтады, сен енді 9-шы рет ата болайын деп асын деп. А біз ондай ешқандай дәстүр жоқ, жаңағы ырым атап, не қылып, айтуға болмайды былай айтса. Мен өзім дәрігермін, айтуға болмайды. Неліктен көз тиеді дейді, бала орныққанша дейін, ешкімге айтпау керек оны деген. Ал енді шамалап қана тойлауға, ана журналистің несін көрдім мен, ол деген. Ол вообще бізге жат қылық, жат істер. Тек қана өзіміздің, ата-бабамыздың дәстүрлерін соны жалғастыру үшін, міне біз енді, бізден кейін сізде міне, сіз сондай тақырыпты көтеріп атсыңдар, сіздерге тағы да рахмет, сосын айтайын деген, осыны бөлек өзіміз, екеуіңіз бір тақырып жасап тұрып, жақсы аға, пікіріңізді ескереміз, таратымға жіберсеңдер. Сіздерге шығармашылық. Рахмет сізге. Не тілеймін, табыс тілеймін. Сосын кешегі өткен президент күніміз құтты болсын. Осындай президенттер көп бола берсін, елін қамын ойлайтын. И сіздер осы президенттің жаршысындар. Ал осымен көп уақыттарыңды алып қойған шығармын. Жақсы аға, көп-көп рахмет. Өте құнды ақпаратты айтты, және де көрермендердің де құлағына бір... Сен қосылма, сен өз пікіріңде қал. Құсайын аға дұрыс ой салды. Жоқ, жаңағы бір шағарымды осыған арнаңыздар. Арнаған дұрыс айтады, арнаған дұрыс айтады. Жалпы осында қазақтың осындай бір кем тұсына немқұрайлық танытпай бір ауыз пікірін білдіргені, нағыз жанашыр азаматтың белгісі нышаны деп есептейм. Осындай ағаларымыз көп болса, біз жақсы өмірге кемел болашаққа баратыңыз сөзсіз. Қолдама деп жатсың ғой, мен ағамыздың туған күн иесіне жасалатын пранктарды айтып жатырмын. Құттықтау айтты ғой жаңа, он жақты деп. Мәселен, менің досымда 19 сәуір күн туған күн болатын. Біз сыныптастармен барып құттықтадық. Сонда ол 12-де бардық үйіне, жерде тұрады, есік алдына шақырып алдық оны. Шығып, енді шығып болған еді, біздің жігіттер алды да оны байлап ағашқа. Бетіне жұмыртқаны лақтырып, Жұмыртқа лақтырып, оның артынан он шашып. Содан? Итін шығардана баланың. Мәссаған. Сонымен туған күнмен құттықтау ғой, ерекше, біздің ерекше елегіміз сода деп мәз болып жүр өздер. Атырауша айтсам, зәт. Сол балаларды орап, аяқ қолын байлап, тайгаға апарып тұрса керек. 30 күн ашаршылықта жатса, он жағудың, бетіне жұмыртқа лақтырудың көкесін көрсетіп, түсіне тамағы енетін еді. Тамақпен де ойнауға болмайды, әсіресе бетіне торт жапсыратын. Мен де негіз оған қарсымын. Өзің анасын туған күнімен құттықтап тұрған бала бетіне торты бұл жеткізіп ұратын еді ғой. Әлеуметтік желіде осы видео сол талқылаймыз қымбатты көрермен. Қаралым жинаған есімде. Апырмай, анасының қымбатты көрермен қазір көрсетіңіздерші, қараңыздаршы. Мынау не сұмдық? Торттан тортқа байланысты шығып кетті ғой әңгіме. Біз әлеуметтік желіде былтыр ғана қараңыздар, мынаны қараңыздаршы қымбатты көрермен. Осы анасы мерейтойына келіп торт жабыстырып тұр бетіне. Мынау не сұмдық, қараңыздаршы. Осы ма біздің тәлім тәрбиеміз? Жұмыртқа лақтырудан басталған осының бәрі. Осы видео мен қателеспесем 1-2 жыл бұрын әлеуметтік желіге шыққан еді, одан кейін көп көрермендердің кереғар пікіріне қалды. Енді бұл азаматтың қай жақтан, бұл оқиға қайда болғаны бізге беймәлім, әлде білесің бе? Қайсы? Одан кейін қылмыстық іс қозғалды, бұзақылық бабы бойынша. Бірақ енді заңмен ешкім қорқыта алмайды ғой, әңгіме тәлім тәрбиенің кемшілігінде болып тұр ғой. Сондықтан қымбатты көрермен, рас, заңға жазушымыз Мұхтар Әуезов, ел болам десең бесігіңді түзе дейді, ал ұлт болам десек экранды түзеуіміз керек. Кей кезде өзіміздің әріптестерімізде осындай дүниелерді көрсетіп жатқанда мен таңғалдырады. Мысалы, соңғы кезде бір
тағы бір тренд пайда болды. Мына әлеуметтік желі Instagram мен TikTok-тың пайда болуы біздің өмірімізге деген өзгерісті орасан зор әкелген сияқты. Рас айтам, рас, мен әлеуметтік желіден қорқам. Қосып қалсам, қазір біреу қарын шығып кететін сияқты болып тұр. Рас айтам. Себебі мына белгілі өнер жұлдыздары, мүмкіндік болса қазір режиссер мырзалар қосыңыздаршы. Не мынау? Не мынау? Ішін көрсетіп, екі қабат әйел ішіне сурет салып, мен екі қабатпын деп жер бетіндегі, мына жер бетіндегі жалғыз әйел осы бала көтерген. А мынау не? Айқайламаш болды. Не мынау? Не мынау? Мынау дұрыс па? Ертең бұл да, ертең бала дүниеге келеді, ана баланы шығады уақыт. Ертең өзің келіншегің көтерген кезде. Ей, жоқ, бұдай болмайды біздің, біздерде ондай жоқ, бірден айтайын. Мына батыс, негізі батыстың жігіті шығар еді, сен бар ғой. Бізде бұндай жоқ. Мына дұрыс айтпсың ғой, біз көрерменнен сұрақшы, мен әмек дұрыс па, бұрыс па бізге хабарласқан екен. Жоқ, енді анау не деймін де, ішім көрсетіп, ертең бала дүниеге келеді ғой, 20 жылдан кейін айтамын, мә, әкем мықты екен, әкем мықты етіп жасапты мені деп айтамын сонда. Көрермен сөйлесін. Құрмет, көрермен, сіз байланыстасыз. Алло? Қайырлы таң. Ассалаумалейкум. Пікір білдірейін деп ем. Айтыңыз, айтыңыз, ой, ағай, қызып кетіп жатырмыз, айыпқа бұйырмаңыздар. Ассалаумағалейкум. Алейкум салам. Не айтасыз бүгін тағы қарасыз? Қараңыздаршы, мына ішін, ішін. Аға сәл кішкене демалсаңызшы, передача жүргізіп жатсыз ғой. Сол айтам, демалсаңызшы. Ашынып отыр, бүгінгі тақырыпқа қатысты. Кешіріңіз енді, осындай кезде айтпаса болмай тұр ғой, айтпесе. Өзі ұсынған еді, осы тақырыпты көтерейікші, қозғайықшы, біз жүргізейікші деп. Заманауи тренд жайлы ғой. Иә. Сол жайлы айтамын деп. Ол негізі қазақтың салт дәстүрлері бар, ондай ол современный не ол 21-ші ғасырдың несі, ол бізге тура келмейді. Иә. Біздің салт дәстүр бар. Ер бала болсын, қыз бала болсын, алдын ала кетіп айтпайды. Ырымда ол бізді салт дәстүрде. Ол дұрыс емес нәрсе. Бізге жат нәрсе. И мұсылманда да олай жоқ нәрсе. Дұрыстан түсініңіздер. Ол заманауи, ол тура келмейді да. Байжан мырза, заманауи қазіргі бізге тура келмейді. Біздің салт дәстүріміз бар өзіміздің. Жалпы қарсысыз ондайға? Мен жалпы қарсымын оған. Міне, мен де айтарым осы. Иә, конечно, қарсымын. Біздің салт дәстүріміз бар. Ол ырым дейді қазақша айтқанда. Жақсы, рахмет. Сөйтесіз, Байжан мырза. Сөзіміз бір жерден шықты, тек эмоцияларымыз әртүрлі ғана болды. Өйткені Байжан мырза дұрыс айтып отыр, қарашы, дұрыс айтады. 21-ші ғасырдың заманауи трендті бізге келмейді дейді. Мына бізде ұят дейтін дүние бар ғой. Қазір ұят мен дейтін бір тырнақшадағы бір жақсы жаман бір түсініксіз бір стереотип пайда болды. Яғни бетіміз ашылып қалған сияқты болып қалады кей кезде бар ғой. Адам ашуланған кезде бірінші жыны шығады екен. Сосын соң барып тілі шығады екен. Сонан соң барып қол шығады екен, сонан соң өзінің бар бет болмысын көрсетіп тұрады екен. Сол сияқты кей кезде бастапқыда білесің бе, осыдан 20-30 жыл бұрын туған күн тойлау осындай заманауи тренд болып басталған еді. Менің әлесінде әжем үйде туған күн жасатпайтын. Ол не ол туған күн жасау деп, тек қана тілек айтамыз деп наурызды көрісуді күшті өткізетінбіз біз наурыз айында. Кейін ол трендке еніп кетті де туған күн жасау. Қазір 20 жастығым 30 жасын жасайтындарға мен таңғаламын. Түсінемін, 70 жас, 60 жас жасаса, енді ең биік. Енді бұл қуаныш бәлкім өміріндегі бір жетістігін көрермен өзінің жақындарымен бөлісу мақсатында шығар. Бізге мынау да трендке еніп кетеді, көресің 20 жастан. Енді бұл Мейрамбек, бұл трендте қазір. Оған ешкім қарсы шыға алмайды. Бізге көрермен хабарласқан екен, тақырыпқа қатысты пікірін білейік. Одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Рабиға ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн болсын. Рахмет, сау болыңыз. Бүгінгі сіздердің тақырыптарыңыз ырымдар жайлы өте керемет, көпке үлгі болатындай. Мынау жаңағы қазір кез келген нәрсені өңдеп ала беретін болды ғой. Мынау жаңағы кезінде бізде қазақта құрсақ той деген болған. Бұл құрсақ той бұл не үшін? Өзі кейбір отбасында зорға жаңағы нәрестеге зәру болады. Сол кезде я болмаса жаңадан түскен келіннің бейімделуіне құрсақ пайда болған кезде ол келіннің жағдайын жасау үшін әр қарай ол мысал үшін әртүрлі қиын жұмыстарға я болмаса аяқ астынан ол қорқынуы сезіну үшін келінге күтім жасау үшін жасалған дүние иә зәру болған отбасына өздеріне қуаныш ретінде пайда болған дүние сондықтан
салт-дәстүрді ырымды дұрыс пайдалана білген жөн. Шынында да мен сіздердің бүгінгі қосылатқан, жастап атқан мына тақырыптарыңызға өте ырзамын, жастарға үлгі болсын. Біз қазақи дәстүрімізді ырым-жырымызға ие болайық, ағайын. Көп-көп рахмет. Дұрыс айтасыз. Дұрыс, көп-көп рахмет. Пікіріңіз өте құнды. Рахмет. Міне, қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлден кейін көретіндеріңіз. Таңғы хабар қонағы Гүлмайдан Серікбай. Бір сәтте жұлдызы жанған Гүлмайданның өмірі қалай өзгерді. Құрылыс саласында жұмыс атқарып жүрген Гүлмайдан. Енді әншілікке түбегейлі бет бұрмақ па? Дәл қазір таңғы хабарда. Таң жарық біздің сүйікті көрермен эфирде таңғы хабар. Біз бүгінгі шығарылымды жалғастырамыз. Бізге жаңатап өткендей желі жұлдызы талантты тұлға қонаққа келіп отыр. Ендеше құрметті қонағымызды студиямыздың төріне шақырсақ. Кеттік ендеше интернет жұлдызы Дана Серікбай. Қымбат көрермен, күні кеше ғана екі күннің ішінде Қазақстанның назарын аударған, былайша айтқанда Қазақстан дауысы атанған желі жұлдызы Дана Серікбай бүгін таңғы хабарда қонақта. Бұл эксклюзив. Иә, бұрын соңды болмаған. Әлі сіз эфирге шықпадыңыз, иә? Бұл сіздің алғашқы эфиріңіз. Бірінші рет келіп тұр. Міне, таңғы хабар таланттарды таниды. Дәулет Мұқаевқа да зор ризашылымызды білдіреміз досымызға. Енді сұрайын деген, сол Дана ма, басқа ма? Сол Дана ау. Сол Данасыз ба? Қазір дейтін, фейк дейтін көйіп кетті ғой, бұрынғы атын жамылып жүгіріп келетіндер. Бірақ енді сізді танытқан әдемі қыз дейтін ән ғой. Соны бірден орындатып алайық, айтпесе басқа бір болып қалып, көрерменнен ұят болып қалмасын. Дана ханым қолыңыздасын бола ма? Ана қолыңызды керемет, келіңіз. Бізде Алмаз Ақылбек 85 караттың қасында тұрып, сіз елді тәнті еткен ерекше әніңіз әдемі қызды орындап берсеңіз. Мен жақсылап таныстырайын. Қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта Дана Серікбай әдемі қыз әнімен. Қабыл алыңыздар. Сіз бастай беріңіз, қуып жетіп алады. Ах, көйлек қызыл бешпет ау, әдемі қыз ау, теген жоқ әлі ешкім. Бақытым сенсен барымса, дәріғау мұнау жалғанда, таңда бір сүйген жанымса. Дәріғау мұнау жалғанда, таңда пір сүйген жанымса. Тамаша. Қандай ғажап, е? Қандай ғажап. Қолыңызды ұстайыншы, десе қоймайын. Тамаша, тамаша, Дана Серікбай. Төрлетіңіз, қандай ғажап. Жайғасайық, сұхбат жүргізейік. Баршамызға қызық болып тұр. Диван, мұны сіз үшін арнайы алдыртқамыз. Төрлетіңіз, яқын батты көрермен. Өте тәнтімін дауысыңызға. Тағы бір мәрте. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта бір ғана видеосымен желі жұлдызы атанған талантты тұлға Гүлмайдан Серікбай. Негізі шын есімі Гүлмайдан екен. Бірақ Дана есімі. Дана деп
ел танып қалды. Сұрайын дегенім қараш. Стремянкадан студияға бірақ қадам деген осы ол, а? Бақ дегенді қойсаш кейде, а? Адамның тағын тартып алсаң да бағын тартып алмайсың дейді. Осы. Сіз кімсіз? Ды ханым, деп кинодағыдай дейді. Өзіңіз сұрап айтыңыз. Иә, танысайық жақынға. Менің есімім Серікбай Гүлмайдан. 1994 жылы дүниеге келдім. Қызылорда қаласында Шиелі ауданы Бестам ауылынан боламын. Жалпы өлеңімді кішкентай кезімнен айтам. Есімімді ата әжем қойған, сол Гүлмайдан Сүндетова деген әнші болған екен кезінде, домбырамен өлең айтатын. Сол кісінің суретін көріп, Қазақстан әйелдер журналын атын Гүлмайдан деп қоямыз, әнші болсын деп. Сол ойлап отырым, періштен құлағына шалынған шығар деп. Енді ол қай уақытта болатын белгісіз, осы кезге келіп тұрған шығар. Мен білгенім, Дәулеттен, досымнан білгенім, сіз үшінші курстан кейін оқу тастап кетіпсіз. Иә. Қайда оқыдыңыз? Неге тастап кеттіңіз? Қызылорда қаласындағы сол Қорқыт Ата атындағы университетте жоғарғы музыкалық білім оқыдым. Үш курс. Ол кезде отбасылық жағдайлар болды, бірнеше. Бір емес, бірнеше жағдайлар болды қатарынан. Сол тұрмысқа шығып, балам болған сол моментте мамамнан айырылып қалдым да. Мамам қайтыс болды. Содан депрессия деймін. Сондай түсіп кеттім, в общем. Сізді бұл оқуды тастап тұра берді. Иә. Менде өнерден кеттім деп ойладым. Зауқым болған жоқ. Еш нәрсеге зауқым болған жоқ. Иә, құрметті көрермен, қазір Дананы көрерменге танытқан видеоны назарларыңызға ұсынсақ, одан кейін студиямызға қайтадан ораламыз. Сонымен Дана Серікбайдың бағын ашқан қай бейнет назар аударайық. Бір сәтте жұлдыз ұшып. Қалай екен ертесіне жұлдыз боп оянған? Кім түсірді? Тағдырыңыз өзгерткен қай қыз? Мен Алматыға келгеніме өзі 4 ай болды. Сол квартирада тұрамыз. Көрші қыз болған, жұлдыз деген. Сол қызбен жақсы араласып кеттім да, қатты солай бару басып, жақсы сестрам ретінде өзім. Сол кісі маған бастайын айтатын да, келгеннен бастап бір естіді да дауысымды, маят, давай түсірейік, түсірейік, салайық тиктокқа. Мен өзім қатты ұмтылғаным жоқ, қоя берші деп ше. Сол мен осы кезде де негізі аяқ астынан түскен нәрсе, мен оны білген жоқпын былай айтсам. Аты кім ол кісінің? Жұлдыз. Жұлдыз фамилия тегін білесіз бе? Рахматұлы. Айтыңызшы, рахмет айтайық та осы мүмкіндікті пайдаланып. Кәнекей, біздің Дананың даңғыл жолын ашқан Жұлдызға рахметі бар. Мен айтайын ба? Иә. Құрметті Жұлдыз, әпкем, жан құрбым, әрі сенімен танысқаныма біріншіден шын жүректен қуаныштымын. Сенің арқаңда әуелі Құдайдың және сосын сенің арқаңда осындай дәрежеге жетіп отқаным үшін қатты қуанам және де саған мұнда бір алғыс айтам. Жұлдызды таныстырыңызшы, таныстырсаңыз мен де танымал болғым келеді. Дананың жұлдызын жаққан Жұлдыз Рахметоллаға біз де рахмет айтамыз. Енді бір қызық қараш, адам деген кейде мына логотерапияның атасы Франклдың айтатыны бар. Егер сен бір нәрсені армандап артынан қуып жүре берсең, жетпейсің дейді. Ал сен бір нәрсені өзің ұнайтын нәрсемен айналыссаң, атақты, даңқты, абыройды өзі іздеп табады дейді. Айқын дәлелін көріп отырмыз ғой. Инста парақша солмаған ғой осыған дейді, ойлаңыз болған ба? Иә, просто ол мен өзімнің жеке бұрыннан, ол мен вообще жалпы Инстаграм парақшасын мен тек как альбом ретінде ғана қолданатын, суреттер жүктеймін, болды. Иә, уақыты сосын. Енді бір күшті бір нәрсе айтайын, ойдан ой туады. Біздің мына таң хабар еліміздегі есімі белгісіз, бірақ талантты жандар өзіңіз сияқты жандарға арнап хабар стар дейтін байқау жариялаған. Иә, жүлде қоры 300 мың теңге, жеңімпазға осындай ақшалай сыйлық ұсынамыз. Сіз де қатысып, бағыңызды сынап көрсеңіз болады. Әлі үлгересіз, құрметті көрермен, сіз де үлгересіз. Хабар стар байқауының аяқталуына сәл ғана уақыт қалды, сондықтан қапа қалмаңыздар. Ақшалай сыйлықтың иегері атаныңыздар, сіздің де құлағыңызға алтын сырға. Ең бастысы біздің таңғы хабар парақшамызға тіркеліп, сосын хабар ТВ-ның біздің ресми хабар арнасының парақшасына тіркелесіз де, хэштег хабар стар деп осы әдемі қыз дейді әнді айтсаңыз, шамамен ұтып тұрған сияқты ғой деп үміттендіріп қояйын. Иә, байқау 10 желтоқсан аяқталады, сондықтан үлгеріңіз, біз сізді асыға күтеміз. Енді сұрайын дегенім, Дана дейтін есім, енді псевдоним деп атасақ болады, неліктен Дана дейтін есім сіздің жаныңызға Гүлмайданға қарағанда жақын?
жақын деп айта алмаймын. Кез келген жерде, қай жерде жүрмесем де, атың кім деп сұрайды ғой, сол кезде Гүлмайдан деп айтсам, ол кісі ұмытып қалады, немесе шатастырады, Гүлмайрам, Гүлбайдам, там, и мен сол атымның осылай қор болғанын, немесе ұмытып қалғанын қаламаймын да, немесе ол адамды екінші рет, үшінші рет көрген кезде, кім еді атың деп тұрады ше. Сол үшін қысқаша аяқ жағында дандалып, аяғына ағызы салдым. Енді болашақта осы өнер саласында әрі қарай жолыңызды жаңғырту ойыңызда бар? Әрине, жалғастыру ойыңызда бар. Демек, егер жалғасып жатса, жұлдыз болып жатсаңыз, қай есіммен жүрсіз? Гүлмайдан Серікбай, әлде Дана? Гүлмайдан Серікбай. Өйткені Гүлмайдан деген. Жалғасып жатса емес, жалғас бастап кетті бұл кісі. Осы әлеуметтік желіге Сәке Майғазиев жариялады, одан кейін Дәулет Мұқаев блогер жариялағаннан кейін продюсер Жан Мұқанов деген азамат тұр. Талай азаматтың жұлдызын жаққан. Сол азамат дереу тауып алған ғой, Дана ханым тауып алғанда бірден ән жазып тастаған. Солай ғой, бір күннің ішінде. Иә, сол жайлы айта кетсеңіз. Иә, кеше барып жаздық. Мен сол жаңағы стройкеге жұмысқа тұрғанда салқындау болды да кішкене бірінші күні, мен оны білмегем. Содан тамағым кішкене салқын тиіп қалған ғой. Мынау видео содан кейін бір күннен кейін ғой. Ол кезде кішкене ауырып тұрды да, бірақ дәл осындай емес. Сонымен кеше дұрыс болмапты деп айтып жатыр, енді білмеймін. Ертең тағы жазуға барамыз, Құдай қаласа. Менің ойымша бұндай дауыспен тек қана ел көлемінде ғана емес, шетел асып өнер көрсетуге толық мүмкіндік бар сияқты. Сондай ұсыныстар түсіп жатыр ма? Әзірге жоқ, бірақ түседі деп ойлаймын. Біздегі таланттың жартысы шетелде, жартысы вахтада, жартысы құрылыста жүрген сияқты болып көрінеді маған. Жартысы қой айдап жүр. Жартысы қой да мал бар. Енді менің бір бұйымтайым болып тұр. Дана ханым, тағы бір дауысыңызды естігім келіп тұр. Басқа бір әнді орындап берсеңіз, иә? Қазақша ма? Қазақша болсын, тіпті орысша, ағылшынша, кез келген қайсы әніңіз жаныңызға жақын? Өзім ауылдың тұлғасы болғаннан кейін маған қазақша, қазақи өлеңдерді жаңғыртқым келеді, шынымды айтсам. Себебі қарап отырмын ғой, көбісі сондай қолдайтын сияқты да, өйткені құрып баратыр деген сияқты. Алмас студияда сізді қазір сүйемелдеп қолдау көрсетеді. Туған жерді айтайын. Күше бойлап, асық ойнап, мәре сәре болған жер. Көже қайнап, көзім жайнап, кеудем нұрға толған жер. Жантақ түкен қаптаса да, бұл мен үшін орман дел. Көп армандап сол орманға, бала қиял қонған жер. Оу, жұмақ мекен туған жер, ай, мұң жаялық жуған жер. Құр тұрлатқан қалтадан бәу, шын балалық туман дел. Құр қалдым деп түңбілден, қуаласып жүгірген. Қайран қамсыз бала күннің, қайрылмасын кім білген. Қандай керемет. Иә, Дана ханым, көп-көп рахмет. Шынымен де дауысыңызға, өнеріңізге тәнті болып отырмыз. Негізі қазақтың Селен Дионы ғой. Иә. Сіздің Титаник дейтін әнді де қалай айтатынын жақсы білеміз. Ей, бір айтып жіберейік те, келгеннен кейін абылайдың астына шаппасаң, атаның басына шабасың ба дейді. Бір келіп қалған екен, бір әнді. Дауысыңызға ешқандай кедергісі келтірмейді ғой. Біз сұрасақ сұрай береміз қазір. 3 сағат сізге арнауымызда мүмкін. Кішкене дауысы тамағы ауырып тұр екен, кішкене түсіністік танытайық. Барып қасына айтып. Жүріңіз, жүріңіз. Ойбай, мен аппаратты қатырамын. Біздің әлеуметтік желіде оқырмандарымызға да қызық болып жатыр. Жақыннан түсіріп көрсетейік. I see you, I feel you, that is how I know you, go on, far still there's times and space shines between us, you
I've come to show you. Go on. Тамаша, тамаша. Енді бір ән айтса сүйіп қалатын сияқтым. Я рас. Я қымбатты көрермен алдарыңызда болған Диана, Диона Сиринбай. Десекті жарасат сияқты, я? Дана Серікбай. Тамаша, шығармашылық табыс тілейміз. Өнеріңіз өрге жүрсін. Я, тек қана шығармашылық табыс, өнеріңіз өрге жүрсін. Тек қана абырой биігінен көріне беріңіз. Міне қараңыздар, қазақтың даласы табиғи қазба байлықтарға ғана емес, дарындарға да кенде емеспіз. Бұл біздің мақтанышымыз, бұл еліміздің капиталы ғой. Сондықтан абырой биігінен көріне беріңіз, арманыңыз ақиқатқа айналсын. Біз сізбен мақтанамыз. Таң хабар әрқашан таланттарды қорғайды. Ал қазір кезекті бейне материалға береміз. Болмайдай, болса да жағаң ұзын жин болмайдай. Пенденің бәрі адам деген мендей жаман. Жауһар, бұл әдемі атау дәстүрлі музыкамыздың заманға сай жаңғыруына себеп болуда. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында тұсауы кесілген жобаның негізгі мақсаты технология көмегімен нағыз қазақ әуенін жандандыру. Сол арқылы дәстүрлі ән-күй мектептерін жастар арасында кеңінен тарату. Ұйымдастырушы Мақпал Жұмабай мен Тоғжан Құрманжанованың айтуынша, жоба дәстүрлі музыканы заманауи форматта ұсынады. Жалпы бұл жоба қазақтың ұлттық музыкасын насихаттау бағытында арналған. Қазір жасырын емес, біздің ұлттық музыка біздің жастарға, жас буынға қол жетімді емес. Менің қол жетімді емес деп тұрғаным, біздің гаджеттерде, біздің музыкалық платформаларда, әлемдік музыкалық платформаларда біздің ұлттық өнеріміз, ұлттық музыкамыз жоқ десе де болады. Бұл жоба сол біздің музыкамызды сол платформаларға орналастырып, ұлттық өнеріміздің, ұлттық әуендеріміздің жаңаша танылуына ықпал етеді. Оның сиқыры үлкен емес. Оның сиқыры біреу-ақ, ол сапалы дыбыс және сапалы видео түсірілген. Я, жоба контентін жасауға ең мықты мамандар жұмылдырылған. Өнерпаздардың киімдері де ұлттық нақыш пен заманауи стилде үйлесім тапқан. Бейне жазбалардың режиссерлік әрі операторлық жұмыстары да жоғары деңгейде. Жауһар жобасының нәтижесінде стримингтік платформаларда 10 музыкалық альбом тегін тыңдау мүмкіндігімен жарияланады. Енді осы ұлт болып жатқан кезде ұлттық руханиятымыз, біздің әдебиетіміз, мәдениетіміз, тіліміз, дініміз, діліміздің берекесі кетпес үшін осы берекелілікті сақтап қалатын әдеби жобалардың бірі болады. Оның ішінде дәстүрлі ән мектебіне келетін болсақ, бүгінгі таңда дәстүрлі ән мектебі 5 мектебі, сол бүгінгі 5 мектептің ішінде Маңғыстау мектебіне арналған алғашқы ашылу жобасы болып жатыр. Ұлттық өнерді мейлінше жүйелі түрде дәріптеу керек. Дәріптеу құрал қандай болады? Қазіргі күнде мынау әлеуметтік желі дейміз ба? Сондықтан бұл барлық құрал жабдықтардың бәрін пайдалану керек деп ойлаймын. Сол мақсатта мынау осы жоба нағыз бүгінгі осы талапқа сұранып тұрған жобалардың бірі деп ойлаймыз. Жоба аясында Қазақстан жеріндегі жыршылық мектептерді түгелде қамту жоспарланған. Осы маусым Маңғыстау жыршылық мектебіне арналды. Ұйымдастырушылар жобаның өмірге келуі егемендікпен тікелей байланысты екенін жеткізді. Тәуелсіздік деген біздің осы жобамызда айтылатын барлық ойлардың орындалған кезі. Біздің барлық жырларды, біздің барлық күйлерді тыңдасаңыз, ол тәуелсіздікті аңсау, тәуелсіздікті сағыну, тәуелсіздікке ұмтылу. Ал осы тура тәуелсіздіктің 30 жылдығында біз осы Жауһар жобасын жүзеге асырғанымыз біздің тәуелсіздікте туылған балалардың үлкен бір азаматтық борышы деп ойласаңыздар болады.
дәстүрлі өнердің қайта жаңғыруына себеп болған жобаны бірге көріп, қолдау білдірейік. Жалғызым Қазақстан, жалғыз ұлы Қазақтың. Таң жарық қымбатты көрермен, біз әрі қарай хабарымызды жалғастырамыз. Тікелей эфирде таңғы хабар. Біз Алмаз екеуміз сөйлесіп жатыр едік, кенеттен хабардың басталып кеткеніне байланысты көрерме түсінбей қалған шығар. Айта кетейік, жаңағы сіздер көрген бейнематериал тұңғыш президенті күнінде болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында елімізге есімі белгісіз болып жүрген жыршыларға арналған жобада біздің Алмаз бас дыбыс режиссері болып жұмыс істеді. Батыс мектебі, батыс мектебін түсірдіңіздер ғой. Батыс мектебін түсірді. Тамаша жоба ұзағынан сүйіндірсін. Шын мәнісінде қазаққа керек дүние осындай болса керек. Ал енді бүгінгі шығарманы жалғастырамыз. Құрметті көрермен, күн сауалы. Заманауи трендтер мен ырымдар жалпы соңғы уақытта әлеуметтік желіде көрініс тауып жүрген хендпати, гендерпати, туған күн иесін айрықша құттықтау сынды мәселелерді қозғап жатырмыз. Егер айтар ойыңыз болса, алып қосарыңыз болса, мархабат, төменде біздің байланыс телефондарымыз көрсетілген. Сонымен қатар хабар стар байқауы да әлі де жалғасып жатқанына еске саламыз. 10-шы желтоқсан күні байқау өз мәресіне жетеді. Жеңімпаздарды анықтаймыз. Соған дейін байқаудың шарттарын толық орындап байқауға қатысып үлгеріңіздер. Байқаудың шарттары біздің таңғы хабардың Инстаграм парақшасында толық жазылған. Қымбатты көрермен, сонымен қатар тағы бір Ақжолтай хабардың ретін жеткізгім келіп отыр. Міне, таңғы хабарға хабарласатын көрермендердің сұрауы бойынша, енді біз бейсенбі күні, аптаның бейсенбісі сайын, берекелі бейсенбіде бір-бірін жоғалтқан жандарды бір-бірін табыстыруға, іздеуге айрықша көңіл бөлеміз. Сондықтан бейсенбі күні хабарда іздеймін сені айдары жарыққа шығып, бір-бірін іздеген жандарды табыстыруға, жүздестіруге тырысамыз. Солардың бірі бүгін бізге хат жазған Қожахметова Алма Сәрсенбайқызы. Өзінің жан құрбысын іздейді. Енді Қожахметова Алма Сәрсенбайқызының ақпаратына сүйенсек, ол кісі 1965 жылы Ташауыз қаласында дүниеге келіпті. 1989 жылы Красноводск қаласында бірге тұрған құрбысы Сералиева Маржанды іздейді. Енді Сералиева Маржанның суреті сақталмаған, бірақ Сералиева Маржан осы суретті көрсе, Алма Сәрсенбайқызын тану керек. Мен білген тұрған Сералиева Маржанның суреті, я, бәлкім жақындары. Сералиева Маржанның емес, Алма Сәрсенбайқызы Қожахметованың суреті. Сондықтан 1989 жылы Түркменстан Республикасының Ташауыз қаласында колледжді аяқтап, Красноводск қаласына оқуға жолдама алып кеттім. Техникумның жатақханасына 2 ай болдым дейді. Сол кезде Маржан Сералиева деген қызбен таныстым. 2 ай ішінде достасып жатақханада бір бөлмеде бірге тұрдық. Мына сурет арқылы ол мені таниды дейді. Маржан Сералиева ол кезде Алматы қаласынан Красноводск қаласына хлеб комбинатқа бухгалтер болып отработкаға барған қыз еді дейді. Қымбатты көрермен, хат иесінің сөздерін редакцияламай осылай оқып отырмын. Сол кездері хат алмасып тұратынбыз, бірақ мекен жайын жоғалтып алдым. Маржан Сералиева шамамен 1970-71 жылдары дүниеге келген дейді. Қымбатты Маржан ханым, Маржан Сералиева, сізді жан құрбыңыз. Немесе Маржан ханымның жақындары, туыстары болса, осы суретті көрсеңіз, немесе Маржан ханымға біздің іздеп жатқанымызды жеткізсеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. Іздеу салған Қожахметова Алма Сәрсенбайқызы, Красноводскта бірге болған жан құрбыңыз екен. Қымбат көрермен, немқұрайлық танытпай, бір-бірімізді қуантуға сығайық. Ал біз бүгінгі шығарымды жалғастырамыз. Бізге келіп түскен хаттар бар әлеуметтік желіде. WhatsApp желісінде хаттар бар ма, Мейрамбек? WhatsApp-та хаттар бар. Солардан оқысақ. Қымбатты көрермен, бүгінгі тақырып өте өзекті дейді. Жалпы хендпати, гендерпати дегеннің қазаққа түк те қажеті жоқ. Осы қашан біз қазақ болуға талпынамыз екен, сонда еліктегіш біз деп хатын аяқтаған екен Асқар Ақтаудан дейді. Бізге саят есімді оқырманымыз Инстаграм желісінен де пікір қалдырыпты. Хендпати вечеринка курит дейді. Рахмет, Саят. Не деген
шынайы, не деген әзілге жақын жан едіңіз. Асем Қарабалаева есімді оқырманымыз енді әр заманға бір заман деген дейді деп жазған екен. Пікірін қысқаша білдірген. Бүгінгі тақырыптарыңыз қандай дейді? Бүгінгі тақырып заманауы трендтер мен ырымдар. Осы жайлы айтар пікіріңіз болса, хат жазыңыздар. Біз тікелей эфирде хаттарды оқимыз. Ешқандай хат назардан тыс қалмайды. Сөзің аузыңда. Бізге Талғат мырза хабарласып тұр. Сөз кезегін Талғат мырза сізге береміз. Ассалаумағалейкум аға. Әлімсалам, Мейрабек. Атасыз қалдарыңыз қалай? Жақсымыз. Сәлеметсіз бе? Жақсы аға, өзіңіз қалайсыз? Аман есен, шүкір. Жақсы жүргізіп отырсыздар, қалдарыңыз. Отыр отырсыздар. Рахмет. Мен бүгінгі неге келетін болсам, тақырыпқа келетін болсам. Мен де құптамаймын оны, тек елдің нелері ғой. Өзіміз елікте батырмыз ғой оның. Жағымсыз жақтар да бар. Ана не, тіпті азғындаған жақтар да бар анасына. Енді біздің ауылда ондай жоқ енді. Бірақ енді ана туған күнде не үрлейді. Сонда бір ең болмағанда өлеңін қазақтайсыңдар деп айтам мені. Түнінгі не қорап? Мейрамды қандай жағдайда береді деді құрсақ тартуда. Жаңа айтып жатырмын ғой бағана. Аға тағы да бір қайталап жіберіңізші сұрағыңызды. Жаңа мейрамды құрсақ тартуда қандай жағдайда береді деп айтты. Қандай жағдайда құрсақ шашуды қандай жағдайда? Құрсақ шашуды деді мен әжемнен естігенім ғой. Сол анамыз кезінде басқа да ауылда жеңгелеріміз жерік болған кезде, енді құрсақ көтерген кезде, сол кезде ауылдағы әйелдерді жинап, соларға айтатын. Пәленше, мысалы, Сәуле, сен қуырдақ жасап алып кел. Бибігүл, сен балық қуырып алып кел. Бәтима, сен котлет дайындап алып кел деген сияқты әртүрлі тапсырмалар беріп, соны біздің үйге жинайтын. Сол кезде қызық көріп қарайтынбыз, бірақ біздерді қасы. Сондай ғой, бірақ құрсақ жасуды 1-2 жылдай құрсақ көтермей жүрген әйелдерге, келіндерінде сондайларға береді негізінде. Енді әр жерде соған қуанып, соған тәуба деп. Ана үйлене сап көтерген әйелдерге бере бермейді сол. Көптен бері бала көтермей жүрген әйелдер көтерсе, соған береді міндетті түрде. Соған қуанып тәуба деп. Әр жерде әртүрлі, бірақ енді мағынасы, мазмұны біздің кішкене қазақтың мәдениетіне, әдебіне келеді ғой дегеніміз ғой. Оның формасына айрықша мән бермейміз. Қазан жарыс нелер береді енді да. Үйлену сап көтергендерге бермейді. Көптен берсе, көптен бер көтермей жүрген әйелдерге береді. Толырақ. Нелер мен қолдамаймын енді. Олар кейбіреулер азғында ұсынысты. Жақсы аға. Рахмет аға. Көп-көп рахмет. Көп-көп рахмет. Шын мәнісінде мысалы қазақтың даласы дархан кең болғандығы соншалық, кей кезде бір дәстүрдің өзінің әр түрлі нұсқалары бар. Мысалы құрсақ тойына байланысты айтсақ, міне ағамыздың пікіріне қарайтын болсақ, ол да дұрыс. Ағамыз құрсақ тойына алмайтын сияқты ғой. Әрі қарай жалғастырайық. Әрі қарай хаттарда оқысақ, әлеуметтік желіге келіп түскен 21-ші ғасыр, 21-ші жыл дейді, заман талабы дейді, ешкімге қарсы шыға алмаймыз деп жазған екен бір көрерменіміз. Сонымен қатар тағы да бір хат осы бүгінгі тақырыбымызға байланысты. Қазір хаттар өте көп, енді ішінде тақырыпқа қатысы бар, қатыстысы. Ал мен оқи берейін сізге. Бізге көрермен жазған екен Ақ жарқын дейді, Ақ жарқын Жетісайдан дейді. Қазақтың ырым тыйымдары туралы айтқым келеді дейді. Ырым тыйым даланың жазылмаған заңдар секілді. Ырымға жақсы және жаман ырым деп баға береміз дейді. Адамдар оның көбін іштей біледі және сыртқа білдірмей ұстанады дейді. Сөйте тұра қазақ ырым етеді, ырымы қырын кетеді деп қосып қояды. Сонда бұл не нәрсе деп сұрақ қалдырыпты. Иә, құрметті көрермен, қазір әлде де хаттарды оқимыз. Бір еске салатын жайт, бүгін аптаның белсенді көрерменін анықтаудың ең соңғы күні, демек бүгін 4-ші сұрақ, аптаның соңғы сұрағы қойылады. Ертең жұма күнгі эфирде бұл аптаның белсенді көрерменін жеңімпазды бірге анықтаймыз. Сондықтан қазір сіздерге эфир барысында бүгінгі күннің сауалы қойылады. Біздің эфирден алыстамаңыздар, бүгін сағат 10-ға дейін Нұрсұлтан уақытымен сіздермен бірге боламыз. Сіздер бізбен бірге боламыз. Кім біледі, жұма күні жақсылығын ала келіп, бәлкім бағыңыз жанып, біздің жүлдемізді ұтып аларсыз. Біз тілекшіміз.
Ал қазір бізде жарнама. Жарнамадан кейін сұрақты міндетті түрде сіздерге қоямыз. Арнамыздан алыстамаңыз, құрметті көрермен. Бізбен уақыт көңілді. Болсын десең жайың, таңғы хабарды қосағайын. Көтеріңкі көңілке сұлауға Мейрамбек пен Асылзат әр кез дайын. Деп шариктерді тұк-тұк-тұк жауап жүріп көреген. Не шықса керемет болады. Қымбатты көрермен, біз арғары жалғастырамыз. Ұрпақ пен өмір жолы жалғанады, бақыт күтсін әрдайым алдан әлі. Әзіл, ойын, сұхбат, бәрі-бәрі қымбатты көрермен тек сізге арналады. Біз бүгінгі шығарымды жалғастырамыз. Мә бір тойда асабалар болады ғой, сіп жүріп қоп жүргізетін. Неге айтып отырмын? Сол жақтан кеттік қой. Бұл жалықтырмайтын жарнама негізі тойға. Той демекші, өзі қазақтың қуанышына аз кем үлес қосып жүрген жайым бар. Сол кезде көремін ғой. Сол кезде бір нәрсеге түсінбеймін. Не нәрсе? Гүл лақтыру дейтін нәрсе бар ғой. Лақтыр, сен тойда лақтырған жоқ болсын. Жұғысты болсын деген ырым шығару. Вообще енді бар ғой. Сол гүлді лақтырады ғой. Бейне бір жігіт ұшып келе жатқандай қыздардың жүгіретін көремін ғой мен, соны таңғалам бар ғой. Бір жігіт алмаз ұшып келе жатқан сияқты, маға деп таласып жатқан көремін де, таңғаламда басым шайқайым, ай деп. Айтайын дегенім, мен жеңгем, әпкем бар, әпке атын айтпай ақ қойын. Айтсам, ұялып қалайын. Әлі тұрмыс құра алмай жүр, бірақ жеті гүл алды. Жеті гүл алды. Жеті дүркін гүлдің жеңімпазы. Мораль, бұдан шығатын қорытынды. Гүл лақтырумен адам баға ашылмайды ғой. Иә, баға ашылмайды. Оның орнына басқа бір салтын жасаса деп айтқым келеді. Гүл лақтыруға қыздар шаршамаңыздар. Болмайды олай. Бір күні тойды бәрін бітіріп үйге кетіп бара жатсам, дейді жазушы Бейбіт Сарыбай. Бір жігіт жүгіріп шықты да, мен қалыңдым ренжіп жатыр, гүл лақтырып беріңізші деп айтады дейді. Сөйт көрінді гүл лақтырдым деп айтқан әңгімесінен шыққан қортындым ғой. Енді бір екінші бір дүние бар тойдың соңында. Торт келеді ғой. Қыз бен жігіт не істейді? Құда құдағиларға аузына бір торт салады. Аузына тығады тортты. Мен соны түсінбеймін, мен соны түсіне алмаймын. Өйткені қазақ бір ғана жағдайда ата-анасын тамақтандырған ғой былай. Ауырып қалғанда. Жаман ырым ғой. Сондықтан аузына торт тыққанша одан да келін шайын құйып сол кезде сондай ырым жасаса жақсы болар еді. Тағы бір түсінбейтін дүнием бар. Түу, сен бұл әлемде түсінетін дүнием бар ма? Түсінгім келеді, түсіне алмаймын. Не ол? Торттың бетіне шырақ қояды ғой. Иә. Шырақ. Хапи бөзді түю деп бір ата бабамыздан Абайдың бір қара сөзінен қалған бір сөз бар. Хапи бөзді түю дейді де, үрлейді. Иә. Сол үрлеу дұрыс емес қой. Өйткені қазақ шырағы сөнбесін дейді. Осының отбасының отымен кіріп күлімен шық дейді, түтіні түзу үшін дейді. Осы әулеттің шырағын жағып, отын жағып отырған келін деп айтады. Сондықтан келін жаңадан түскен кезде босаған аттатқаннан кейін оң аяқпен отқа май құяды. Ол лапылдап жанады. Шын махаббат жалындайды от шашып, шын махаббат торламайды тот басып, болыңдаршы мәңгілікке бақытты күлім қалқан қосақ құдай қосқа шық деп тілек айтады. Ал біз деп өшіртпейміз. Кейгізде осы бағымыздың ашылмай, бір сорымыздың көбейіп кетуі сол деп өшіріп саған етімізден емес пе екен? Бұл енді сенікі дұрыс емес ой. Сен түпсанаңды өзгерту керек. Негізі адам шын мәнінде жақсылық ойласа жақсы нәрсе болады ғой. Ол жаман ырымға сене берсек қашан біз алға ұмтыламыз? Негативті ойдан шығарып тастау керек, мидан шығарып тастау керек. Жаман нәрсе ойласаң, ол міндетті түрде орындалады. Мысли материальны деп айтады ғой орыстарда. Шын мәнінде кез келген ойды, кез келген нәрсені біз өзіміздің айтқанымызбен шақырып аламыз, өзіміздің іштегі мына ойымызбен шақырып аламыз. Сондықтан олай жаман нәрсеге бой алдырмау қажет сияқты. Енді мен сенің жаңа айтып өткен үш пунктің ішінде біріншісін, екіншісін қолдайтын тұстарым да бар, қолдамайтын тұстарым да бар. Енді қалыңдықтың гүлі лақтыруы ол құрбыларына тек бір жұғысты болсын деген ырымы ғана. Бұл да бір наным сенім шығар. Ал торттың бетіне шырақ жағу, тортты ата-анаға жегізу дегенге мен де бір жағынан қарсымын. Жаңағы сөздеріңе мен де келісемін. Жақсы, жақсы. Бұл енді дұрыс болып қалған сияқты. Ал енді? Көрерменімізге хабарласты ау деймін, иә? Иә, Тұрсбек аға хабарласқан екен, байланысқа қосайық.
Ассаламуалейкум. Ассаламуалейкум, құрметті таң хабар жүргізушілер. Мына өздеріңіздің мына Қарағандыдан ағаларыңыз Тұрысбек. Дауысыңыздан таңдық. Ал енді мынау мен сіздерге бір айтатын бір мынадай нем бар, сөзім бар. Мына дүниеде қазақ халқыдан данағалық жоқ. Қазақ халқы данағалық, ақылды халық, тәрбиелі халық. Ұрпақтарын өсіріп, ата-бабаларымыздан келе жатқан ылғи осы даналықтың арқасы. Ал енді мен сіздерге бір нәрсе айтайын. Абылай хан, мына біздің қазақтардың бір несі, кітапты оқу керек, көп үйрену керек, балаларға оқыту керек. Абылай хан өлерінде жылайды, жылап, тоқтай алмайды. Сондай, ей жаным, мінекей, біз сенің алдыңда отырмыз ғой, ең кіші өзінің тоқалай еді. Мінекей, не болды сен көзіңді қарап түнде тұрып алып саға түсті? Көзің біз отырмыз ғой, мінекей шөміз де сенің қасындамыз. Қанша бала шағаларың тәрбиелі, немерелерің бәрін көріп отырсын. Сен кеп көзіңді қарап жылайды. Не болай? Сонда айтады, сенде ұр ғой, маған басында ұрттаныңызда Бұқар жау шақырыңдар дейді. Бұқарды шақырып алады. Бұқарды шақырып алып, ей хан ием, мен бәрібір келем ғой таңертең, түнгі сағат үштен не қалдырсың енді? Отырыңыз. Ал енді тыңда. Мен сені шақырған себебім, түсінің бе, түнде ұйықтап жатып шошып ояндым. Шошып оянып, жылап, көзімді қарып, қанша мен ана махаббатым, балаларым болса, өзімді өзім сөндіре алмадым. Ал сен тыңда. Шошып оянған себебім, түсінің бе, таңертеңгісін, сағаханның даласында келе жатсам, түсінің бе, арсындар жеп бойы жолдады. Соның біреуін өлтіру үшін жарып едім, ішінен қасқырлар шықты. Қасқыр шығып мені жеп қоя жолда, бәрі маған ұтылды, менің қашудың орнына. Оны өлтіру ішінен жарғанымда ішінен түркілер шықты. Түркілер қашу үшін айғырымның аяғын искейді, артын искейді, жолымды искейді. Соны жүнін беріп, өзіне түркінің ішін жарып ішінен құрт құмырсқа шықты. Ей өлте алмайын, еш ала алмайын, еш қайсын баса алмайын, көбейіп. Міне менің жылап отырған себебім. Ал енді бөке бұл не түс? Сонда айтқаны ғой. Ей, хан ием, ал есен тыңла. Шай ішіп отыр, сонда айтқаны ғой. Арыстан, сенің бел балаң мен менің бел балам арыстандар. Ал немерелеріміздің бәрі қасқыр. Ал ар жақтағы шөбірелеріміздің бәрі алдауыш, арбамшы. Ал оның ар жағындағы еліміз түн шайтан құрт құмырсқа. Бұны неге айттыңыз деп, жаңа айтып жатырсыз. Жас бала оңды шашып жатыр. Иә. Оңды шашуға болмайды. Қазақ халқы дана халық. Ашаршылықта бүкіл ел біздің қазақстанға келіп тірі қалды. Ең өзінің аяғын қолында жемей, өз тамағынан жемей соларға берді. Солар өсіріп бүкіл мынау қазақтарға бүкіл әлем бас иеді. Соны мұның бір жаман жері, мына ата аналарымыз, ата бабаларымыз соны жақтарға айтып отырса, түсініп отырса, түсіндіріп отырса, ей шырақтарым, нан қасиетті, нан сөмір жоқ бұл дүниеде деп, бұл тәрбиенің жоқтығы. Сол үшін мынау жастарға айтатыным, балаларға, балғандарыма, ең бірінші нансыз өмір жоқ бұл дүниеде. Сол үшін шашып, лақтырып, ұмытшақ болмайды. Бұл адамның өмірі де, тіршілігі де. Сол үшін ата-аналарға айтатыным, жастарды тәрбиелеңдер, айтыңдар, түсіңдер деп мен осыны айтайын деп едім. Тамаша, рахмет, қандай күшті. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Кешегі Наурыз, кешегі елбасының мерекесі құтты болсын. Рахмет. Амандық, денсаулық. Елбасын арзан, мінекей қазақ мемлекетін өз мемлекет қылып, өздерінің мінекей адам қылып өсіріп жатыр. Ол өзімізге байланысты енді. Дұрыс айтасыз, бәрі өзімізге байланысты, Тұрысбек аға. Аман болыңыздар, тек қана еңбектеріңіз жемісті болсын. Көп жасаңыз, көп жасаңыз. Тамаша, қарашы, әдетте адамдар белгілі бір оқиғаға бағасын берген кезде өзінің ойын ғана айтады. Біздің Тұрысбек ағамыз қандай, дауысы үні қандай, білімі қандай. Сонау тарихтың танабына тамырлап, тереңдеп барып, тұңғиықтан қайтадан шығып, Абылайдың дәуіріндегі оқиғаны айту арқылы біздің санамызға өзгеріс беретінде, әсіресе сенің санаңа өзгеріс әкелді деп ойлаймын. Қарашы, әкелді ма? Көрдің бе, осында шалдар емес, осында абыз ақсақалдар көп болса, жастар қайда барамыз?
жастар осы. Жаңа бала тәрбиесі деп айтып жатыр ғой, баланы тәрбиелеп қажет емес. Сен не істесең, бала соны қайталайды. Сондықтан бірінші ата-аналардан сұрау керек сияқты баланы. Сосын бейнебаян ба? Бейнебаян өту керек. Сосын қайтадан әңгімелесу керек. Өмірдің өзі осы ғой. Қазір кезекті бейнебаянға берейік. Кешегі мереке құтты болсын. Және бүгін хабарласқан көрермендердің құрметіне бізден бір ән шашу. Елбасыдай ерен тұлға тұрғанда мен елімнің ертеңіне сенемін. Көтеріңгі көңіл кездесеңіз. Біз сізден сәт сайын жүздесеміз эфирде. Таңғы хабар. Біз бүгінгі шығарымды жалғастырамыз. Сонымен сұрақ. Ұлма әлде қыз ба десе? Ұлма әлде қыз ба? Біз бүгін осының жауабын айтамыз. Дедік қой, енді сұрайын. Кімге қатысты бұл? Айнұр мен Асхатқа қатысты емес пе? Ол да мүмкін. Айнұр мен Асхатқа да қатысты болуы мүмкін. Шерхан мен Ақботаның да бұған қатысы бар. Иә? Қазір эфир барысында айтамын. Саған қызық болып жатыр ма? Ішінен қандай түс шығады деп. Ішінен көк шықса, демек ұл, қызыл шықса қыз. Жоқ, оны айтып отырған себебім, мысалы осы дәстүрді жақсы ғой, енді естің келіп тұрғаны рас енді. Иә. Енді кімге қатысты екен? Енді ұжымда біреу көбейіп жатса жақсы ғой. Иә? Қазақ еліне плюс бір ұл, бір қыз болған жақсы. Бірақ кімнен кімге екен білгім келіп тұрғаны ғой. Айтайын деген осы гендер пати жасайтындардың көбі партнерский роды қатысатындар ғой көбі деп ойлаймын. Ер азаматтар. Иә, серіктестік босану дейді ма, не дейді? Иә. Сол кеше дейтін әлеуметтік желіні ақтарып отырсам, қымбатты көрермен, енді осындай дүние бізге келіпті рас. Сөйтсе серіктес босану деген бар екен. Бұрын аналарымыз енді білмейміз ғой, біз азамат болғаннан кейін ондай нәрселер біз үшін жабық еді. Біз кішкентай кезімізде Матео мен Саманта еріндері бүйтіп қалып отыратын едік қой. Ой, сен бүйтіп отырған сияқтысың. Қой деймін, әркім өз басындағысын айтады, олай емес. Ал қазір кеше телехикая көріп отырсам, анасына қызы туысқандары көзінше менің аяғым ауыр мама дейді. Осы ойын түсінбедім, әдетте анасына құлағына сыбырлайтын білетін едім, былай сыбырлайды ғой тек қана. Айтайын деген ол емес, айтайын деген мынау кеше әлеуметтік желіні ақтарып отырсақ, блогерлер жұбайының перзентханада жатқан көрінісін берген. А, мен де көрдім. Оны тек бір ғана блогер емес, бірнеше блогер, барлығы тіпті сондай. Босанғанына қатысып, соның қасына жүретіндерді де мен түсіне алмаймын. Не керек бұл? Енді әлеуметтік желі демекші, мен де ол видеоларды көріп жүрмін. Енді қазір атын атап түсін түстемей ақ қояйық, кім екенін, қандай үйде салып жүргенін, бірақ шын мәнінде ол да маған жат көрінді. Келіншегінің толғатқан сәтінен бастап, оның жаңағы босану бөлмесінен барған сәтін толығымен жүктеген, оның бәрін таспалаған. Сонымен қатар ол негізі былайша айтқан кезде тек ерлі зайыптылардың арасында болатын әңгіме, немесе келіншегіне қатысты ғана жасырын түрде жүретін іс қой ол, бірақ блогер ер азаматтар соны жүктеп әлеуметтік желіге, тіпті өзінің қайғырып, немесе бір сол келіншек үшін уайымдап жатқан видеосында салып қойған, мен де қарап жағамды ұстағаным рас. Қолдайсың ба? Мен оны қолдамаймын. Енді ол нәрсеге келген кезде мен шын өмірде де эфирде де қарсылығымды білдіргім келеді. Енді дұрыс болды. Сондықтан айтайын дегенім, осындай дәстүр бар бізде келе жатқан. Сіздер не ойлайсыздар? Енді қазір әлеуметтік желінің қарыштап дамып тұрған заманы, технологияның заманы, барлығымыз инстаграм желісіне тіркелгенбіз, көріп те жүрген шығар. Сіздер ондай видеоларды, сіздің пікіріңіз қандай, қарсысыз ба, әлде ол нәрсе бір естелік ретінде қалуға болады деген пікірдесіз бе? Айтыңыздар пікірлеріңізді, біз тыңдауға асықпыз. Және бүгінгі сұрақты, күн сауалын біз қоямыз. Қоямыз, иә. Бізбен бірге болыңыздар. Хабардың аяқталуына таман кез келген уақытта біз жоқ, қазір қойып тастайық. Қазір қойып тастайық. Ертең жұма күні жеңімпазды анықтаймыз. Сондықтан 4 күнгі сұрақты өзіңізге түртіп, дұрыс жауабын айтып, ертең бізге бірінші хабарласқан көрермен бұл аптаның жеңімпазы атанады. Демек ақшалай сыйлық сізге бұйырады деген. Яғни көрермен ең бірінші хабарласып, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбінің сұрағына толық әрі нақты дұрыс жауап берсе, жеңімпаз атанады. Егер ол қателесе, тұтқаны қоямыз, екінші көрерменді қосамыз. Бар. Ендеше бейсенбінің сұрағын бастауға рұқсат етіңіздер. Серега!
Сонымен, ең белсенді көрермен сізге қойылатын сұрақ мынадай. Аушадияр дегеніміз қандай дәстүр? Аушадияр дегеніміз қандай дәстүр? Аушадияр дегеніміз қандай дәстүр? Аушадияр. Аушадияр. Бұл енді ұмыт болған дәстүр ғой, қазіргі таңда қолданыста жоқ. Оның жауабын қазір хабарласып айтудың қажеті жоқ. Түртіп жүрге жазып алыңыздар. Және YouTube-тың сілтемесіне кіріп, бейне жазбаны қараудың қажеті жоқ. Тек қана ол осы тікелей эфирде қойылған сұрақ екен. Тағы бір қайталап жіберейік. Ерекше дәстүр екен. Сонымен сұрақ мынадай. Қазақтың өте көне дәстүрлерінің бірі. Ауша дияр дегеніміз қандай ұмыт болған дәстүр? Сен жаңа осы сұрақты бастадың ғой сол кезде. Қытайша не ойын деп жатады деп ойлаймын. Ауша не ойын деп па? Көрдің бе? Бұл просто сен әзірге. Иә, құрметті көрермен, бұл бүгінгі күннің сауалы. Енді 4 күннің сауалын ертең бізге хабарласып дұрыс тапқан болсаңыз, сіз жеңімпаз атанасыз. Сондықтан сәттілік серігіңіз болсын. Ал біз бүгінгі шығарылымды жалғастырамыз. Жаңа блогерлардың келіншектерінің босану процесі жайлы айттық қой. Жалпы олардың өзің айтпақшы, партнерский роды дейді. Ондайға да кіргенін көріп жүрміз. Өз басын қарсысың. Қарсымын. Ер азаматтар сондай ұсақ дүниемен айналысады да, ол әрі қарай біріншіден ер азаматтың психологиясына соққы ғой. Осы мәселеге келген кезде көрерменнің пікірі екіге бөлінеді. Енді көп жағдайда. Біріншісі, ондайға қарсымыз, ол екі ерлі-зайыптының арасындағы сезімді суыттады десе, енді бірі керісінше келіншегінің қадірін жете түсініп, баласына деген қамқорлығы махаббат арта түсет деген пікірде. Ой, енді сол батыстың алатын дүние бар, алмайтын дүние бар. Енді бірінші жобаны жүзеге асырғаннан кейін, сол үдеріске кіргеннен кейін, екінші жобаға зауқы соқпай қалады шығар деп ойлаймын, енді білмеймін ғой, енді өмір мен өлімнің ортасында жатқан ананың не деп жұбатасың, не деп айтасың оған? Қолынан ештеңе келмейді, ал көрерменге кезек берек. Бізге көрермен хабарласыпты. Сәлеметсіз бе, құрметті біздің көрермен. Алма апай, сәлеметсіз бе. Алло. Я, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер ме, өте керемет тақырып. Заманның ағымы білен бұрынғы бірінші көркезі батырсыңыз ғой. Енді біздің заманымызға келсек, қазіргі технологияның несі шыға деп ойлаймын өзім. Өте керемет сұрақтарыңыз. Бұрындар бізде 9 айға дейін емізге бармай, ағаларымыздан қысынып, сондай демене уақытымызды жасырып, сөйтіп барған нем бар менің үйіме. 9 айдан кейін босанып, болғасын қысынып барғанмын үйіме. Сол туралы айтқым келетіні, негізгі баланың жынысын айыру өте тіл көзге жасап бұл. Іштегі балаға әсер етеді, оны айтуға болмайды негізі. Мен қазақ ұлтын былайына дәстүрлерін қолдап қуаттаймын. Негізгі қазір заманауи европейский нелер шығыватыр да осылай. Жвачкада, например, армиядан келген ағаларымыз арқалы бізге келіп жетті 80-82 жылдар. Сол сияқты бұл да біздерге қазіргі осы нелерді жұмысты айыру ұлма, қыз ба, ол болмайтын нәрсе. Негізі ұзиға түсіруге болмайды іштегі баланың, не? Неге түсіруге болмайды? Ұзиға түсіруге болмайды? Себебі іштегі жатқан балаға әсер етеді ол. Бұл, например, екі қабат болған кезінде тісті алдыруға болмайды. Тісі ауырат ол, обязательно ауырат екі қабат әйелдің. Соның үшін, өзіңіздің балдарыңыз әдем болу үшін, олардың дені сау болу үшін, ләжі болса укол алуға болмайды. Өзіңді өзің күтуің керек 9 ай. Сонда дені сау, мықты ұлдарды денеге әкелеміз. Дұрыс айтасыз. Өте дұрыс, рахмет. Көп-көп рахмет, міне, ананың айтқаны ақиқат. Ол балдардың жынысын айыруға бол, көркезі ол деген тіл көзге жатады. Адамның тіл көз тиюі мүмкін. Жақсы, рахмет көп-көп. Көп рахмет сізге. Бүгінгі келелі ойыңыз үшін, келелі кеңесіңіз үшін, өмірлік тәжірибеден түйгеніңіз үшін, оны бізге айтып бергеніңіз үшін, сіздің құрметіңізге бейнебаян.
Бұл таңғы хабар. Таңғы хабар. Осы. Таң жарық біздің сүйікті көрермен хабар арнасын енді ғана қосқан болсаңыз дәл түстіңіз. Эфирде таңғы хабар. Хат оқымасақ, бұл қаз телефон өртенеді. Оқиықша. Бір хат бар екен, Алматы қаласы, есімім Әлия. Асыл заттың қайнапасымын дейді. Оқиын ба? Мен ба? Енді Әлия дейді қайнапаң бар ма? Бар. Атығым? Атығым? Айтпай. Өткені келін ол. Тыңда дейді асыл зат. Ойнау айттам, үйдеу айтқан жоқ, қойымда ма? Тұл дұрыс дауыспен оқышы. Есімім Әлия, асыл заттың қайнапасымын. Келін босанғанда, сүйінші сұрап, әулетімізден сүйінші сұрап, қуанған жөн деп ойлайын дейді. Бұрын босанғанда, баланың бала келет дүниеге артынан жолдасы шығады, содан соң ғана кім босанған айтатын, бұл дәлелденген амал болатын, сондықтан жақсы күндерді сүйіншілеп жүргенге не жетсін дейді Әлия ханым. Қорққа бәрі жақсы. Сені қолдап отыр. Күшті, жұрттың қайнапасы күшті қолдап отыр. Әрі қарай. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Маржан. Қатон Қарағай ауданынан болам. Жасым 28-де. Киндер пати дегенге өз басым қарсымын. Өткені халықтың басым, халықтың тіл көзі бар. Сол себепті барша жұртқа жариялау керек емес. Қазақтың ырымына сеніп, дүние есігін ашып, аман есен екеніне көз жеткізгеннен кейін қуанышты сәтпен бөліскен дұрыс дейді. Жұмысыңызға сәттілік тілеймін, бөліскен дұрыс деп қайтадан жазады. Рас, 40 күнге дейін, тіпті бір жасқа дейін, кішкентай сәби ет жинап, есін біліп жүргенге дейін, суретін де, оның бейнесін де, тіпті ел жұртқа көрсетпеген қазақ дана халық қой, соны кейде даналықты таныта алмай жатырмыз. Европалық болғанда бәлкім еліктеп қазақ болатын бе едік, ә? Мен бір хат оқиын, Шамиранбек. Гүлім есімді көрерменнен келген екен, Гүлім төменгі Сыханшайым есімді. Жұрттың көпшілігі ұйықтап, жататын кезде, бодрый болып, жарқырап, жұмыста жүрген сіздер жарайсыздар. Бүгінгі күннің ең күшті мотивациясы. Қандай күшті. Ары қарай оқи бер. Орал бәсе, Оралбай ағамыз неге шабыттанып бір өлең жазбай кетті екен деп алаңдап жүрем. Хабар бітерерге бір сағат қалған кезде бізге жыр шумағын жазған екен. Дәрігер Нұрсұлтан қаласында тұратын асыл азамат Оралбай Сатуовтың өлең шумағын оқып беруге рұқсат етіңіздер. Рұқсат. Қонақта тойып, ішіп жеп, қалған асқа таласып, бабадан қалған ырым деп, қазағым қайда барасың. Жақсырым бар, жаман бар, жақсысын таңдап алайық. Таласқан, асқан адамдар қате жолға бармайық. Кез келгенді тренд деп, осы ғана білет деп, адаспаңдар жас ұрпақ, білім бәрін жеңеттек дейді. Дұрыс, дәстүрдің озығы бар, тозығы бар, өте тамаша. Мейрамбек, қазір хаттарды оқи жаттарымыз, бізге хабарласқан көрермен бар, көп күттірмей байланысқа қосып пікірін білейік. Сәлеметсіз бе? Гүлдан апай, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Я тақырыпқа қатысты. Бастарыңыз сәтті кім болсын, жалпы бүгінгі тақырып бойынша айтайын деп едім. Мен де шетелден келген жерде тұрмын, гендер пати туралы көбінесе келе жатыр ғой тақырып. Гендер пати дегенде, енді мен өзім жасадым, гендер пати осы 6-шы жылдың тура осы желтоқсан айында 21-ні жасадым. Бірақ енді ондай тіл көз дегендей ешнәрсе болған жоқ, ол да өз бір адамның өзінің психикасына байланысты сияқты айтады, ол мүмкін сұлық деп. Қалай ойлайсың, солай болады. Ол тіл көз тиеді деген ондай ешнәрсе болған жоқ, баламыз шүкір. 6 айдан асты, қазір барлығы жақсы, денсаулығы да ешнәрсе болған жоқ. Тіл көз деген ол тіл көз тиеді десе, ол солай болады, солай ойласа, ал жоқ көз тимейді, ешнәрсе болмайды. Ол да жаңағы психологияға байланысты сияқты. Енді айта кетіңізші, ал бір жыл бұрын болды деді гендер пати, ішінен қандай түс шықты, кімді дүниеге әкелдіңіз? Тасыңыз естімей қалды ғой. А? Естімей қалдым. Алло. Я, құлағым сізде, айта беріңіз. Яғни сізді естімей қалды. Шарды жарғаннан кейін қызыл түс шықты ма, әлде күлгін түс шықты ма деп? Қызыл ма, әлде көк пе? Ол. Қандай сезім қандай болады аналардың? Сезім бірден, сезім мүлде сізбен айтып кеткізуге болмайды, мүлде бір өте жақсы сезім. Бұл сіздің алғашқы сәбиіңіз? Алғашқы сәбиіңіз бе еді?
Бірінші құрсақ, е? Оқы сүйшін. Аха. Жақсы? Жақсы, тамаша. Есімін білгін білген, сәбейдің атын білгін білген? Бәлкім байланысты шар көрдім еміз. Не? Енді қызық енді. Енді қызық қой, енді жалпы дүниеге келген дегенінен басталып қалды. Бүгін енді қымбатты көрермен, 2-ші желтоқсан аптаның бейсенбісі, бейсенбі берекесі тек қана әр шаңыраққа қуаныш алып келсін. Сонымен қатар бүгін дүниеге келген барша туған күн иесін шын жүректен құттықтаймыз. Қымбатты көрермен, міне таң хабар ұжымындағы біздің сүйікті әріптесіміз, білікті маман, өнегелі келін боп қызмет етіп жүрген жақын досымыз Лаура Мырзаханды туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ал Лаура, абырой биігіне көріне бер, барған жеріңе тастай бат судай сіңіп, өнегелі келін боп, көп балалы ана ретінде тарихта қалуға тілектеспіз. Сіздің шаңыраққа сүйіншілеп кіріп, сүйіншілеп шығайық. Ең бастысы жақсы жар, аяулы ана, ибалы келін атануға шын жүректен тілектеспін. Ең басы, запомни одну фразу. Все будет, но не сразу. Қалаба бұрыс құт келеден екін шығып. Қайырлы таң тыныштық, қайырлы таң тіршілік эфирде таңғы хабар. Сіздермен бірге Мейрамбек және Асылзат. Бүгінгі күн сауалы заманауи трендтер мен ырымдар деп аталады. Хат жазыңыздар, хабарласыңыздар, біз асыға күтеміз. Тағы да хат келген екен, соларға кезек берейік. Міне атыраулық біздің сүйікті досымызға айналған Азизат не дейді? Азизат былай дейді. Таң қалайлы таңғы хабар, аман болыңыздар. Тақырыпқа келетін болсақ айтарым көп. Біздің қазақ ырымшыл. Осы әйел заты жүкті болғаннан бастап аса қатты мән береді. Аса аяғы ауыр екенін қасындағыларға білдіртпейтін бұрында. Мүмкін қазірде бар шығар. Бірақ заманның үрдісі осы болды. Мереке мен қызық үшін әртүрлі батыстан келіп патиларға толып кетті. Мен өзім жақтыра бермеймін. Өйткені қазақилық болу керек сияқты. Тіпті ерсі көрініп тұрады. Жүктілік бұл әйелдің жеке басты кереметі, тамаша ғажайыпқа толы уақыты. Керек десеңіз, тырнақшаң ішінде интимный процесс дейді. Оны жақындардың арасында да осылай айтудың қажеті шамалы. Бақыт сабырлықты жақсы көреді. Уақыты келгенде онсыз да бәрі біледі. Шығыстың қыз келіншектеріне сыпайылық пен инабаттылық шіркін қандай жарасып тұрады десейші. Көбейсін, өнсін, көгерсін қазақ. Әзизат Атыраудан. Қандай керемет. Әйзатты маған ең көзім көрмеген, бірақ жақын тартатын адамдар болады, иә? Олардың сөзіне қарап, пайымы мен пікірі сенімен үндескен кезде ол адамды ерекше жақын көре бастайсың. Сондықтан бүгінгі тақырыпқа байланысты, жалпы кез келген тақырыпқа байланысты өзінің айтары ойы бар. Айтары бар азаматтар, айтары бар тұлғалар қашанда қадірлі, қашанда құнды. Сондықтан көрсеңіз. Көрермен бар. Шамши апа, сіз байланыстасыз, қайырлы таң. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Сәлеметсіз бе? Теле дидардың дауысын кішкене басып қойсаңыз. Алло. Сәлеметсіз бе, апа? Қалайсыз, апа? Тақырып бойынша жауап беріңіз. Айтыңыз. Бүгін сіз айтпағанда кім айтады? Айтыңыз. Тыңдап тұрмын. Аха. Сіздерге естіп отыр ма? Сізді тыңдап отырмыз. Иә, біз тыңдап отырмыз. Біз ғана емес, күллі Қазақстан. Мен осы туралы айтайын дегем. Өзім 78-ге келген апамын, Лизбандап отырамын сіздерге. Аха. Иә. Содан, сіздің енді... Балалардың жынысын енді бұрын біздің уақытымызда өзі болған жоқ қой. Иә. Бәрі бір ата-бабаларымыздан естігеніміз бәрі ол жынысын сұрау, басқа айтуда ұят болған жас кезімізде. А бірақ өзім мұғалім кісімін, мен ойдаймын, ол жынысын білу шарт емес. Балалардың бәрі бірдей, я жаңағы алдындағы бір азаматша айтты ғой, ол зиянды деп. Расында тіл көзді өзіміз ойдаймыз ғой енді, бірақ енді Алла сақтасын, өзім ондайды ойым алмайым. Бірақ енді
Өзімді 42 жасында тудым. Екі ақ бала көтердім қызымды. Сонда мен сұраған да жоқпын. Көріндім, бір көріндім де одан кейін бүйрек өзінің несі зақым бар, тууға болмайды деді. Мен айттым, мен Аллаға сенем біріншіден. Иә, оқыған кісі болсам да. Ештеңе етпейді, мен туған өзі, бірақ қызым болды, күйеуім офицер болды. Екінші қызым 20 жылдан кейін. Құдайға шүкір, баламы қарадық, жақсы, ешқандай ешкімдерге былай жария деп айтқан жоқпыз, өзіміздің туыстарымыз білді. Сол баламы жақсы, өзім мұғалім болғандықтан көмектестім де, грантқа бітірді. Қазір Америкада қызмет істеп жатыр, дипломат болып. Сондықтан айтатын жастарға, өздеріңіз қуаныңыздар, бірақ жариялап керегі де жоқ. Иә, ешқандай ешкімге айтпай ақ, өз жанұяларыңыз білсін. Балалардың бәрібір тіл көздеген енді оншан ана қоймаймын. Бәрібір бетімен шұқылап тиісі дәрі ішкен деген ол зиян болады. Онша ауырады ғой, әйелгісі әлдейді, оңай емес. Бірақ ештеңе қарамай шыдап, қимылдап, көп қимылдау керек жастарға. Көп қимылдағанда тез босанады, қиналмай, айналмай. Бәріңіз сонда сәттілік тілеймін. Менің ақылым сол. Заманауи болған жақсы әрине, замандарыңыз жақсы, бірақ көбінше үлкен кісілердің тілін алған жақсы балалар. Жақсы, рахмет апа, хабарласып, пікіріңізді ортаға салғаныңызға. Иә, сіз секілді кеңесін беріп отыратын, ақылын айтып отыратын ақжаулықты аналарымыз көп болсын. Айтудай ақ айтып тұр ғой бәрі. Соны тыңдайтын құлақ болсайшы. Иә, естір құлақ болса, енді өзіне керегін түртіп алған болған. Көңіліне тоқитын жастардың қатары аз болғасын, соған күйініп отыр ғой. Сондықтан рахмет. Ал енді бүгінгі шын мәнісінде осындай бір шеттен келген ерекше мерекелердің бірі қандай мереке, білесің бе? Ол қайсы? Хэллоуин. Хэллоуин. Ол қазан айында тойланады. Иә. Енді бұл мерекенің шығу тарихына мен аса бір үңілген емеспін. Тіпті өзім де бір тойлайтындардың қатарынан емеспін. Құрбы құрдастарының, қатарластарының арасынан білемін. Арнайы грим жасатып, түрлерін өзгертіп, түрлі маска тағып, киімдерін, образдарын түрлендіретін таныстарым бар. Осы мерекені айрықша күтіп, мейрамханада өз достарының арасында атап өтеді. Бұл түкке тұрғысы мереке деп есептеймін. Бұл баланы қорқынышқа, бірдеңеге бейли, әсіресе бала бақшада, мектепте соны жиі тойлауды тойлап, соны қатысып жүргендерін көріп жүрміз ғой. Иә, енді Хэллоуиннің ең басты элементі ол асқабақ қой. Оның бірақ қайдан шыққанын, неден шыққанын маған беймәлім. Сондықтан оны беймәлім болып қала беру керек сияқты, осыны тойлаудың да қажеті жоқ деп есептеймін. Ал қазір кезекті сюжетке берейік. Иә, бейнематериалды. Танымдық бейнематериалды көріп алғаннан кейін студиямызға оралып, шар неге тұрғанын сіздерге айтып береміз. Біліп тұрсың ғой, бұл кім? Мен біліп тұрмын. Бұл студияда мен ғана білемін. Саламатсыз емес пе? Қазір айтып беремін. Бірінші сюжетті көріп алайық, одан кейін арнамызға, студиямызға ораламыз. Бұл кім міне? Альбиностар жұмбақ, әдемі, таңға жайып жаратылыс иелері. Олардың өте сирек екенін есепке алсақ, бұлардың нағыз табиғат ғажабы десе болады. Алайда олардың өмірі жеңіл ме? Альбинизм қайдан пайда болады? Альбинизм ағзадағы пигменттің жоқ болуы, дегенмен адамның альбинос болып жаралуын ғалымдар түрліше түсіндіреді. Ал осы тұста Қазақстанда альбиностар бар ма деген сауал туындайды. Альбиностар ішінара Қазақстанда да кездеседі. Мәселен, солардың бірі ақтаулық апалы сіңілі Қалағановалар. Бүгінде Қазақтың аққұба қыздарының ғаламтордағы танымалдылығы күн санап артып келеді. Бұл күндері оларға отандық сән үйлерден бөлек шетелден шақыртулар түсе бастаған. Бүгін маған назар аударатыны мен үйреніп қалдым, бірақ ол мені кішкене қаштады. Себебі далаға шыққанда адамдар маған қарап, артынан жүріп, суретке түсіреді. Сондықтан ол маған ұнамайды. Сіңілісі Камиладан 13 жас үлкен Әсел бүгінде жарнамалық роликтерге түсіп табыс тауып жүр. Әсел Қалағанова биыл 16 жасқа толды. Төртісті ерекше жеткіншек жастайынан сән үлгілерін көрсетуді армандап келіпті. Мен болашақта моделингті жалғастырам, бірақ қазіргі ең басты мақсатым мен үшін ол университетке түсу. Былтыр отандық телеарнадан апалы сіңілі альбинос қыздар жайлы
жүрет жарық көрген соң, сән үйлерінен шақыртулар түсе бастаған. Я, болашақта модель болу ойымда бар, бірақ қазір моделинг мен үшін хобби ғана, бірақ болашақта мен моделингті жалғастырам. Былтыр жылдың соңына қарай, Әсел америкалық тауар жарнамалыған бейнероликте бой көрсетті. Бүгінде ақтаулық аппақ қыздарға басқа елдерде тұратын альбинос балаларды ғаламтор арқылы хабарласып, ақыл кеңесімен бөлісіп тұрады. Ресей, Беларусь, Өзбекстан секілді тымыды елдерінде тұратын альбинос балалар жиі хабарласып тұрады. Ақтаулық альбинос жеткіншектер көпке танымал, дизайнерлердің қолынан шыққан сән үлгілерін киіп сахнаға шығар уақыты әлі алда. Алмаздың бейне қараймында кейде өзіме таң қалып. Не деген? Сондай ұлт неге туылмадым, дүниеге келмедім деп. Иә, солай дүниеге келмеді деп. Алмаздан бүгінгі тақырыпқа қатысты пікірім білейікші. Бұл да енді былай қарасаң заманауи, бірақ бұл сирақтан бұйрақ шығарады ғой, көресіңдер. Алмаз, не дейсіз? Гендер пати деп жатырмыз, хенд пати деп жатырмыз, заман талабы деп жатырмыз. Сіз не дейсіз? Білет, екі не бол, ойлар үндес, пікірлері егіз болғаннан кейін, бұл жолы Асылзат Алмаз арқылы маған шабуылдамақша. Егер де жаңағы айтып отырсыздар ғой, мынандай нәрселер болатын болса, дінімізге, тілімізге, ділімізге қарсы келмейтіндей нәрсе болып жатса, енді заманауи деп, жарайды оны қабылдауға болады бір енді, қуаныштың бір түрлі, қызықты қылып деген сияқты нәрсе. Айыр жаңа партнерский роды дегендер енді шынымен де ол дұрыс емес. Ондайға мен де қарсымын. Бірақ енді Араб мемлекеттерінде соны естісі. Дауысың жаңғырып шығып тұр, Алмаз. Реверін алып тастай ма микрофон. Соның бәрін мен айтуым керекпін ба? Дайындалып тұрмайсың ба дейсіз. Пікір ұнамай жатыр ма бұл бала? Ұнамағаннан кейін тиісесің, ілгіз дейсің. Ал, енді қайтадан айтайын. Егер де біздің дінімізге, тілімізге, ділімізге қарсы болмайтын болса, бұл заманауи трендтеріңіз. Онда жарайды, қабылдауға болады. Ал егер жаңандай интимдік жаңағындай айтып отыр ғой, серіктес болу, иә, серіктес болу деген нәрселер. Өзі баратын сияқтысың ғой, әйел сөзі қимайды сияқты. Жоқ, бірақ бар ғой, араб мемлекеттерінде оны енгізіпті, білесің ба? Иә, сол негізі дінімізде серіктестік босануға қарсылық жоқ, бірақ міндеттемегенде. Міндеттелмеген, иә, оны енді мынандай қылып түсіндіреді. Ер бала барса, әйелдің сонда соншалықты осы жерге нәрестені қалай әкелгенін көріп, мына ажырастыру деген бар ғой, әлемдік тренд болып кетті ғой. Соның алдын алу, несі, ер балалар өзінің жауапкершілігін сезіне білу дегенге солай келіп отыр. Иә, сондай алып келеді деп. Сондай бір немен араб мемлекетті енгізіпті жаңағын. Енді өз қозғарасың қалай? Жауапкершілікті ол одан ғана емес, ол талбесіктен келе жатқан тәрбиелеп нететін болса, жауапкершілікті жалпы кішкентай кезінен бастап түсіну. Бақытты осындай азаматы бар, ұлы бар, ана рас бақытты. Ендеше, тобықтай сөздің, 90-ау сөздің тобықтай түйіні біздіге келген қонақтар айтсын. Студиямыздың төріне қадірменді қонағымызды шақырайық. Кеттік ендеше. Тақырыпқа байланысты. Жігіт тұрса бір музыка болмаса, біз үлгірмей қалдық билеп. Кеттік ендеше. Бәрекелді, төрлетіңіздер құрметті қонақтар, міне академик, этнограф, болатағымыз бастаған, жастарымыз қостаған қонақтарымыз, қош келдіңіздер. Ал? Қош келдіңіздер. Бүгін біздің студиямыздың төрінде қонақ болып отырған этнограф Болат Бопайұлы және әлеуметтік желіде Ероха, Гуджан есімді лақапатпен танылған блогерлер. Қош келдіңіздер. Аға, қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, көңіл күй. Енді рас, академиктің өзін үнемі біздің таң хабардан көрмесек те,
зерттеулерін айтқан әңгімесін әрқашан таң хабар арқау етеді. Сондықтан өзіңізге сілтеме жасап, кей кезде менің біліктілігім жетпей жатқан тұста сіздің зерттеулеріңіз көмекке келетінін есін жасырайын. Бүгінгі тақырыбымыз міне заманауи трендтер мен ырымдар төңірегінде әңгіме қозғап отырайық. Не айтасыз? Енді ырымдар дегенде қазақтың ырымдары 5000 жылдық, 10000 жылдық ұзақ тарихта сақтардың, ғұндардың, көк түріктердің, алаңдар дәуірінен бері қарайғы осы ұлы даланы мекен еткен қазақта енді ырым деген тыйым деген, дәстүр деген, салт деген нәрсе өте көп. Оның қалып қалғандары бар, жаңарғандары бар, күні бүгінгі дейін жасап келе жатқандары бар. Енді біз тәуелсіз болғанымызға 30 жыл болды. Алдымен осы тәуелсіздіктің мынау кешегі президент күнімен құттықтаймын баршамызды. Тәуелсіздікті алу қанша қиын болса, оны алып жүру одан да маңызды. Сақтап қалу тіпті ең үлкен мәселе. Бұны айтып отырғаным, осы қазақтың күні бүгінгі дейінгі ұлан-ғайыр далаға ие болып бүгінгі жетуінің өзі ұлттық көт, рухани жаңғыру, даланың жеті қыры деп отырғандарымыздың барлығы басқа ұлттар мен ұлыстарға мүлде оқсамайтын тек қана қазақтың мінезіне, қазақтың әрекетіне, қазақтың тұрмысына тән және салт пен дәстүрлер, әдет пен ғұрыптар, наным мен сенімдер. Сондықтан басқа ұлттан ауашаланып тұрады. Тілі, ділі. Енді аға бірден мәселеге көшсек, бүгін мысалы гендер пати дейтін шыққан екен. Баланың жынысын дүниеге келмей тұрып анықтайды екен. Одан кейін тұрмысқа шықпай тұрып хем пати дейтін бар екен енді. Жаңа қыздардың отырысы былайша айтқанда. Қыз ойнақ былайша айтқанда. Одан кейін тортқа сұрақ жағу. Мысалы ата-анасының үйлену тойы кезінде бір-біріне аузына тортты қаламаса да аузына тортты тықпалау сияқты бір заманауи ырымдар, тыйымдар, қалай трендтер пайда болды. Бұған не дейсіз? Енді бұны ырым деп айтуға келмейді. Қазақтың енді бұрынғы сақталған ырымдары, қазақтың өзіне тән ерекшеліктері ол өзгерсе қазақонда. Және салттан жығылсақ та аттан жығылмаймыз. Салт санан құрпың ғұмырым дейді. Онда біз басқа дүниені қабылдаған боламыз. Ал бұл кіріп жатқан жаңа нәрселер қазіргі ғаламтор электрон ғасырында бүтін күллі жер шары адамзаты, адамдары бір семьенің баласында жасап жатыр ғой. Ана бұрышта не болып жатыр, мына бұрышта не болып жатыр деген сияқты. Содан қабылданған нәрсе ғой. Ал енді қазақтың мысалы бұрын ат беретін болса, кекілінен кесіп, құйрығынан кесіп, жалынан. Соны сілекейін алып, ақ шүпірекке тиіп қояды, малдың құты кетіп қалмасын деп. Ал енді олырымды қазір жаңа қабылдағандар бар. Қазір енді көлік қауысты ғой. Соны көліктің бір тал пентін алып, майына малып, ақ шүпірекке тиіп, үйіне қойып қоятын болды. Енді мұндайлардың көп оғаштығы жоқ. Бірақ енді шардың ішіне көк қағаз, қызыл қағаз сақ қойып, оны жарып, қызыл шықса одан қыз туады, көк шықса одан ұл туады деу, енді ол басқа елдердің, Еуропаның басқа жақтың салты, дәстүрі, нанымы, сенімі ғой. Біз оны толық қабылдайды қойғамыз жоқ, қабылдауға да келмейді. Бұрын енді ананың аурайақ болған күнінен бастап оны қатты жүргізбей қарап отырып, сонда жаңағы бұрын аналар жаңағы қарында үлкен жалпақтау сызық болатын болса, көк сызық түседі ғой қарынға, қарын келгеннен кейін. Сосын кейін онда қыз бала туатын, жіңішкелеу сызық болса, ұл бала туатын, жоғарырақ бітсе, онда ұл бала болады, төмендеп тартса, қыз бала болады деп жаңағы одан кейін анау аурайақ болған күннен бастап ерекше әдемі сұлу болып көргейіп берсе, одан кейін енді былай болып кетсе соған қарап отырып өңіне, түріне, психологиясына, жалпы немесіне қарап отырып, жерік астына қарап отырып айыратын. Ол енді күні бүгінге дейін істеліп келе жатыр, оны білетін аналар ауылда көп. Аға, сөзіңізді бөле кетейік. Ал біздің мына бүгін студиямызға келіп отырған жігіттер осындай патилардың басығасында жүрген азаматтар. Ероха және Гуджан. Енді сіздерді қалай сөйтіп атасақ? Осының өкілдері ғой бұлар енді. Бір екі шапалақ беріп жібереміз ау деп.
Негізінде, бұны біз, мысалы, сенгізе, біз оны салып дәстүр деп қалдамаймыз. Негізі адам, мысалы, қыз бен жігіт, екеу жүргеннен кейін, үйленгеннен кейін, уже ішінде бала пайда болғаннан кейін, ішінде екеуі де білмеген, негізі қызық. Потому что это неожиданно. Просто байда, мысалы, олар тосын сый ретінде қабылайды бұл нәрсені. Мысалы, 9 ай, 8 ай құрсағында ұстап жүріп, туылғатын уақыт жақындаған кезде осы нәрсе пайда болады. Кейде кейбіреуі алдын ала жасайды. Бірақ бұның бәрі негізі жай қуаныш ретінде ғой. Мысалы, тұрады, екеуі де білмейді мысалы. Кейбіреуін біледі, өтірік сый салады білмегенсіп. Но білмей істеген негіз қызық. Мен де негізі бұны салт-дәстүр деп қабылдамаймын, но бұйырса, мен де үйленіп жатсам, мен де істеймін деген ойдамын. Өйткені қызық, қуаныш. Мысалы, мен ішіне бала деп күтемін ба, қызық күтемін. Кім болса деген алам болсын болашақта айтқан. Бірақ қызық деп ойлаймын. Енді бұны жасаудың түрлі әдіс тәсілдері бар. Сөз бөліп алайық, енді біреулер сұрауы мүмкін, аттары Еуроха, сөйтіп азан шақырып қойған аты ма, Гуджан деп түсінбей жүр. Ол біздің лақабымыз. Негізі шын атымызды біз онша жариялай бермейміз. Кім аты? Бірақ Еуроханың шын аты Ерболат. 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 Мен атымды айтпай қояйын, өйткені мен сондай лақабыммен. Бұл мекен емес шығар енді. Просто айтпай қояйын деп шештім. Ерок, сен атын айтып қойдың ғой, сатып. Учан ғой инстаграм. Ойши, құтшон шығар атын, иә? Құтшол. А, құтшол дейді, болмайды. Құтшол қоймайды шығар қазір. Сөйтіп сал. Ерок, жарайды, ал қымбатты көрермен, мына Твиттерден көріп отырсаңыздар, бұл жігіттердің әлеуметтік желідегі лақап, псевдоним дейміз ғой, бүркеншік есімі болғандықтан солай беріп отырмыз. Ерок, жақсысыз ба? Мен сұрақ қояйыншы. Түрлі тәсілдер бар, иә, баланың жынысын анықтаудың. Торт жасайды, шарик үрлейді, тағы да неше түрлісі бар. Мында бір нәрсе атады, ішінен буы шығады. Сіз мысалы қатарластарыңызға асып түсу үшін басқа бір ерекше идея бар шығар? Иә, басқа ой. Енді бұл заманауи жүрген сайын бұл әртүрлі істеуге болады да. Мысалы, біреулер былай істесе мен одан ерекше қылып істеймін деген сияқты. Ютуб деген сияқты көп қой қазір. Бұл шетелден келіп жатыр бізге Қазақстанға. Сөйтіп заман дамыған сайын мен де бұл басқаша қылғым келеді мысалы. Қалай істейсің мысалы? Мысалы, не істейсің, айтшы. Үлкен шарға толтырып, кішкентай шариктерге толтырып, разницасын қараймын да, қайсысынан жарылады деген сияқты. Санап. Иә, ол жерде бірақ сразу не қылмаймын ондай. Ол қыз деп айтпаймын да, ол жерде кішкене пранк қылып қызық қыламын да, тағы дәлше екінші нені көремін, өзімнің ойымды басқа жерге барып. Сондай қызық қылып, сөйтіп бәріне. Иә, бәріне қызық, қызық қылып. Өйткені адамдар қызық болса, адамдар мысалы, қазір заманауи бәрі сотка деп түсіреді. Ол адамдар қызық болады да, халық көреді. Мысалы, қазір TikTok деген Instagram лайк пен комментарийге байланған тәуелді достарымыз ғой бізде. Иә, сондаймыз қазір. Мысалы, бұл қазір бұны айтуынша, бұған бұл қызық, жай қызық ретінде, да, мысалы. Ал лайк үшін, Instagram үшін істейтін болсақ, онда вообще басқаша дүние ойлап тауға болады. Енді пранк деп қалдаға өзіңіз соңғы кезде көріп жүрген шығарсыз. Туған күн иелерін ерекше құттықтау. Оның бетіне торт жағу, жұмыртқа лақтыру, ұн себу деген сияқты түрлі. Енді қазақтың байырғы дәстүрінде бұл туған күн тойлау деген салт болған емес енді. Бірақ кейінгі кезде енді туған күнді тойлау деген ана Еуропадан басқа елдерден осы қалған жастардан қабылданды ғой енді. Керек болса мына 1,5 миллиард 2 миллиард қытайдан келді, мен Қытайда да туған күн өткізбейтін бала кезімде. Олар да қабылдады. Осы негізінде Еуропа жақтан келді. Қазақта мысалы, туылған күні болсын, мүшелігі толған жасында болсын, жаңағы қыз балаға сырға салу, бұл баланы сүндетке отырғызу, атқа мінгізу, қолына қамшы беру, қолына қару беру, сол сияқты нәрселерменен сыймен өзінің әрбір кезең-кезең жасыменен алып баратын қалыптасқан дәстүр бар. Ол күні бүгінде бұзылған жоқ, ауылды жерде атқарылып жатыр. Содан кейін қазақта сөз бар, түтінің бұзу ішсін, отың сөнбесін дейді. Бұл жерде біздің қазақтың нақтылы дәстүріне қайшы келетін нәрсені дегенде торт жақсы, жарайды, тәтті. Оның бетіне от жағып қойып жаңа свечкаларды, оны үрдеп сөндіреді. Сонда бір бала жүзге келгенге дейін өзінің отын жаққан емес, отын сөндіру, бұл қазақты жаман ырым. Жанып тұрған отқа су құймайды ғой. Жанып тұрған шалан далаға алып шықпайды. Отпен ойнама қолың күйеді, сөзбен ойнама аузың күйеді дейді қазақ. Соны бәрін тәрбиелеп отырған. Сондықтан бұл енді
торттың өзін жеу бата менен ислам дініндегі Әбу Ханифа мазхабындағы үлкен сенімдегі адамдарымыз ғой енді. Одан сыртта біз үлкен 30 жылдың бойында тәуелсіз еліміз ешкімге тәуелді болмайтын. Мемлекеттің іргетасын қадап көктігімізді көтеріп келе жатқан еліміз, рухымызды жаңғыртып келе жатырмыз. Сондықтан ол жаңағы балаларға қойдың жаңағы табағын, табақтар бар қазақта, табақтар неге табақпен тартады? Қазақта 54 түрлі табақтасы дәстүр бар. Сонда бала табақ деген табақ бар, қыз табақ деген бар, келін табақ, бас табақ, орта табақ, аяқ табақ деген көп деген табақтар бар. Жаңағы сол жаңағы балаға туылған күнінде малдың жаңағы таңдайын, көзін, басын енді бас тартпаған күнде де шешен бол, немене бол деп жаңағы соны табақпен әкеп, тәлім тәрбие қып, ырымдап жейтін болса жаңағы бала тіл жегеннен кейін мен шешен боламын дейді. Көзін жесе көзім көрген болады дейді. Сөйтіп отырып тәлім тәрбиеменен бала табақтар жасап беруге болады. Түсінікті аға. Болат ағаның шын мәнісін сізді бір 10 минуттың ішінде түгел қазақтың салт дәстүрін, әдет ғұрпын ақтару мүмкін емес. Сізден сағаттап әңгіме тыңдасақ та жалықпаймыз, өйткені айтары көп, азаматсыз ғой. Ал енді жігіттер, уақыт енді сағат сатып алсақ та өздеріңді білесіңдер, уақыт сатып алмаймыз. Арнайы уақыт бөліп келгендеріңе көп-көп рахмет. Енді шын мәнісінде бүгін екі дәуір дәстүрмен заманауи бағыттағы жастарды бір-бірімен қырқыстырып, төбелестіруді мақсат еткен жоқпыз. Себебі ақиқаттың бет ашылуы үшін екі пікірдің де болғанын қалағанбыз. Сондықтан келгендеріңізге көп-көп рахмет. Гуджан, Ироха және Болат аға, тек шығармашылық табыс тілейміз. Мен бір ауыз сөз айтып кетейін осы жерге. Айтыңыз. Тікелей эфир болса. Енді бұл жастар сөндіріп тастауға болмайды. Бұлар енді ғайып жасайды, шетелгелік дейді. Бірақ оны дәстүр емес жаңағы ойын үшін, қызық үшін. Балаларға, адамдарға жаман тәсір қалдырмайтын, жаман кері ықпал идея жасамайтын көлемінде жасауына болады. Бірақ дәстүр деп қабылдауына қарсымыз. Дұрыс. Иә, жігіттер дәстүр деп қабылдамаймыз, бұл жай ғана инстаграм үшін деді ғой. Көп-көп рахмет келгендеріңізге. Абырой биігінен көріңіздер, тек қана шаңырақтарыңызда сүйінші жаңалық көп болсын. Ал қазір кезек сюжетте. Бірге тамашалайық. Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, қазақ өнерінің қайраткері, түрлі халықаралық байқаулардың жүлдегері Ерзат Рахимов тәуелсіздіктің әр 10 жылдығында сурет көрмесін өткізуді әдетке айналдырған. Суретші бүгінде тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына қызу дайындық үстінде. Өнер иесінің бейнелеу өнеріне қызығушылығы мектеп қабырғасында басталған. 89 жылы жасап едім. Кішкене мынау политбюроның портреті болған, соған үстіне салып жіберем ғой. Ол кезде содан краскасы ішіне ұшып соны реставрация жасап жатырмын да. Бұл иә, бұл Аягөз маңындағы шайқас. Алға деген газеті бар болатын. Соған графический жұмыстар нетемін жыл мезгілін. Енді қыста стадионда коньки тебетінбіз, көктем, көз деген сияқты. Сонда жаңағы Алға газетін енді ауданның газеті ғой. Гонорар төлейтін, бір 3000 рубль, өзі рубль, 4000 рубль, соған мәз болатын. Ерзат Мұхтарұлы Мұхтар Әуезов атындағы драма театрында қойылым суретшісі болып қызмет атқарса, Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрында да бірқатар спектакльдерді сахнаға шығаруға атсалысқан. Өз туған күні де тәуелсіздікпен қатар келетін өнер иесі мемлекетте суретшілік өнер сияқты кемелденген сайын өркендей береді дейді. Жапон суретшісі бар. Хокисай деген. Сол кісі айтқан екен, мынау 70-ке келгенше істеген жұмыстың бәрі түкке тұрмайды. Сол сияқты атақты Тисан да өзінің аты шулы картинасын 100-ге жасқа келгенде шығарыпты. Сол сияқты Берлер, Рихард, Штраустар да еңбек шыңдарын 80 жасында еңбек шыңына көтерілген ғой.
Еліміздің оқу ағарту ісіне сіңірген еңбегі үшін дәріскер білім беру саласының үздігі құрметімен марапатталса, ұлттық өнерімізге сіңірген еңбегі үшін қазақ өнерінің қайраткері құрметті атағымен марапатталып профессор атанған. Қазақ елінің болашағы зор, тәуелсіздігі кең болу үшін біздің болашақ осы сүйретшілердің де қосып жатқан үлесі кеңінен. Бабалар аманаты деген үлкен халықаралық дәрежеде кітаптар шығарған болатын. Сол үшін біз осы Ерзат ақсақалмен ағамызбен ақылдаса келе, сол кітаптар қазір бірінші, екінші, үшінші, төртінші кезеңі шығып отыр. Міне осыған бұл кісі үлкен үлес қосып отыр. Тоже ертеректе ойда болып жүрген композиция содан әйтеу өмірге келді. Не дегенмен, сол енді бірінші сол ауылды көрсеттім. Енді кішкене нәзік қыздың бейнесін салу үшін өте қиындау болды. Сонда дәту ұқсаттым ау деген ойда мінен. Әрине, қиялға ерік беріп, ойға алған бейнені қағаз бетіне түсіріп, сіз ойлағандай оңай емес. Сурет өнері арқылы ғана тарих өз дәуіріне арналған парақтарын толтырып, көркем өнері арқылы ғана адамзат мәдениеті де өз маңызын айқындамақ. Өздің қарасын таңғы хабардан ғана табасын демекші бүгінгі шығарылымды жалғастырамыз. Бүгінгі күн сауалы заманауи трендтер мен ырымдар. Жалпы соңғы уақытта кең етек жайып жатқан трендтер жайлы әңгіме қозғап жатырмыз. Әлеуметтік желіні аша қалсаң гендерпати, хендпати, торттың шырағын сөндіру, туған күн иесін ерекше құттықтау сынды дәстүрлерді, былайша айтқанда заманауи дәстүрлерді көріп жүрміз. Сіздің пікіріңіз қандай? Қарсысыз ба, әлде қолдайсыз ба? Хат жазыңыздар, хабарласыңыздар, біз асыға күтеміз. Қайбір жылы әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қарақат Әбілдина. Иә. Нұр Сұлтан қаласында Қазірет Сұлтан мешітінде құрсақ той, құрсақ шашу тойын өткізген. Бірақ есімізде әлде қоғамда үлкен резонанс болып, ой, мешітте ән салуға болмайды деген сияқты әңгімелер айтылған. Бірақ біз бұл жерде осыны ұлттық дәстүрді ұлықтаған әншінің осы бір әрекетін терең байыптай алмадық. Құрсақ шашу тойын өткіздік. Әдімгідей қыз келіншектердің басын қосып, үлкен дүбірлі той берген. Оның қасында гендерпати қарағанда Қарақат Әбілдинанікі ерлік қой. Дұрыс қой. Ешкім жақтап отқан жоқ, бұл кісіні танымаймын да. Күлмейді маған. Одан кейін таңғалатын тағы да айта кетейін Сара Тоқтамысова айтыскер. Иә. Ол да айтады. Жалпы ұлттық дәстүрімізді ұлықтайтын асыл азаматтардың осындай шетелдің болмайтын тозығы жеткен дәстүрлерді дәріптеуді қысқарту керек дейді. Себебі өскелең ұрпақ ол біздің салтымыз, үлгі тұтар ағаларымыз алдыңғы буын осылай жасаса, демек дұрыс деп ойлауы мүмкін дейді, сақтандырады. Сондықтан енді біздің эстрадамызда да мысалы көптеген әншілеріміз, әншілер көптеген әнші. Осы гендерпатиға байланысты, хендпатиға байланысты әрекеттерін көріп жүрміз. Оның жеке-жеке тоқталып, атап өтудің реті жоқ шығар. Бірақ, әр Болат Бопайұлы айтпақша, әр нәрсе шегімен, межесімен болса, шамасынан аспаса, ол пайдалы. Ал асып кетсе, зиян, қоғамдық зиян. Осыған мән берсек деймін. Иә, енді заман талабы деп жатырмыз, бірақ десе де шын мәнінде заман, білмеймін енді, жастардың арасында бәлкім мені қолдайтындар бар шығар. Осы хендпати өткіздің өзің? Иә. Иә, қалай болды? Енді дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді, бұрынғы заманмен жүре берсек біз ешқаша дамымаймыз ғой. Ойбай, хендпатиге өт жасағаннан кейін дамып кеттің, иә? Жоқ, мен хендпати туралы айтып жатқан жоқпын ғой. Былай айтамын, қазіргі заманға сай мына болып жатқан трендтерді айтып жатырмын. Бұл енді жақсылықтың нышаны. Болашақ сәбидің жынысын анықтауда тұрған ештеңе жоқ. Жаңа бір көрерменіміз хабарласып айтты ғой. Ол тіл көзден қорқам, ойбай, тіл көз тиіп кетеді деп жасырын ұстай бергенінен де болмайды. Сен сөйлесуден гөрі ұрсысуды қатырасың бар ғой? Қатырамын. Қатырасың, ұрсыспай тұрған кезде бейнебаян көріп алмасақ болмайды екен. Көріп алайық. Көрейік. Иә, құрметті көрермен, біз бүгінгі шығарылымды жалғастырамыз. Тіпті эфирдің аяқталуына да сәт аз ғана уақыт қалды, сондықтан қорытындылап сөзімізді бір
ретке келтірсек. Я түйіндік дейсің ғой. Ретке келтіргенде түйіндік. Я қымбатты көрермен, бүгінгі тақырыбымыз заманның ағымына байланысты шетелден көрген білген алыстан түйгендерін өзінің өміріне енгізіп сол деңгейде тойлауға Әркімнің ақ бар таласы. Ең басы біз бүгінгі хабар арқылы қалың көрерменді тәрбиелеуді мақсат етпейміз. Қоғамдағы осындай мәселенің бар екенін, соның ақ қарасына жыратуға, қайсы зиян, қайсы пайдалы екенін көрерменмен бірге, мамандармен бірлесе отырып айтуға тырыстық. Және біз қайталап айтайық. Бұл жеке менің өзімнің көзқарасым. Таң хабар ұжымының немесе хабар арнасының өзінің ұстанған қағидасы емес екен ескерткім келеді. Ең бастысы, кез келген нәрсе шамадан тыс болса, оның зияны көбірек. Тіпті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында жаңғыруға, жаһандануға жұтылып кетудің бірақ жолы бар. Ұлттық кодыңды сақтай алмасаң дейді. Сондықтан ұлттық кодымыз ол біздің салт-дәстүріміз, әдет-ғұрпымыз, жөн-жоралғымыз. Егер ұлттық код болса, ұлымыз қырандай, қыздарымыз гүлдей құлпырып жүре беретіні анық. Жақсы нәрсені үйренейік. Әр ұлттың өзіне тән рухани құндылықтар бар. Біздікі, сен өзің айтпақшы, салт дәстүріміз. Шын мәнінде жаһанданамыз деп жүріп, салт дәстүрімізді ұмытпайық. Ең бастысы шектен шықпаған дұрыс сияқты. Оның орны әжемізді. Заман талабына сай да өмір сүру керек. Оның орны әжелерімізге немерелерін апарып приски етейік. Бір құшақ гүл апарып сыйға тартайық. Төреғали төрелі сияқты анаңыздың аяғын жумасаңызды, бетінен бір сүйіп қойып, перзенттік парызыңды өтесеңіз. Бұл нағыз хайп әрі пайдалы деп есептейміз. Ал бізде қазір енді жаңа эфир басталғалы бері тағатсыздана күтіп отқан сәтке де келіп жеттік. Шарды жарып, ішіндегі баланың жынысын қазір бірге білеміз. Бұл кімге қатысы бар? Енді барша көрерменге де қызық болып тұрған шығар. Енді бұны мен қолданбаймын. Мен қолданбаймын. Бірақ маған қызық. Мына инені ал. Не істеймін инені? Енді санайық. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10-нан 1-ге дейін. Бұл ұлыма қыз ба, кімге қатысты екенін біз осыны жарғаннан кейін айтамыз. Я, құрметті көрермен, экраналына жақынырақ жайғасыңыздар. Сіз күткен сәт келіп жетті. Кеттік па? Енді Серега, бізді сүйемел демесе қиын маған. Кеттік. Кеттік. 10, 9. Бірге. Аз, көрермендер де қалыс қалмасын. Аха, көріп отырсын. Ал, кеттік. Ал, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, кеттік! Ал, ішінен көк те шыққан жоқ, қызыл да шыққан жоқ. Қызыл да екеу де шыққан жоқ. Бұл әрине, не үшін? Ішінен жасыл және сары түсті. Түстер шықты. Бұл біздің таңғы хабардың, былайша айтқанда, логотипі ең басты түстерінің бірі деп айтсақ та болады. Біз не үшін жарды? Құрметті көрермен, наурыз айында көрерменге жол тартқан таңғы хабар бағдарламасына желтоқсан айында 9 ай толып отыр. Біз бүгін бір құрсақты дүниеге әкелдік. 9 айдың ішінде осындай бір жемісімізді көріп отырмыз. Бұл біздің алғашқы қуанышымыз, алғашқы сәбиіміз ғой бұл біздің. Былайша айтқанда сәбиіміз. Тұңғышымыз бұл біздің. Қызыл болған себебі бағдарламаның ғұмыры ұзақ болады екен. Көк болған себебі бұл өзінің бір осы хабар арнасының іргетасына айналатын шаңырақтың иесі болып қалатын шығар таңғы хабар. Бізге енді сары мен жасыл түстер шықты. Бұл таңғы хабардың басты түстері. Құрметті көрермен, бүгін бізге желтоқсан айында 9 ай толып отыр. Біз бүгін алғашқы сәбиімізді, алғашқы балапанымызды дүниеге әкелдік. Әкелдік. Ұжым бол. Ұжым бол. Құрметті көрермен, мереке құтты болсын. Сіз бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Бізбен уақыт көңілді. Бір-бірімізді қуантуға сұрайық.